үш, екі, үш. Әйгерім, болды. Неге? Эфирімізді бастайық. А, я, уақыт келді той. Олар қылды. Қайырлы таң, қазақ елі. Армысыздар, құрметті көрермен. Я, эфирде Қазспорт арнасының таңғы бағдарламасы «Спортты таңда». Дұрыс айтасың, қызықты ақпараттар, тың жаңалықтар, жалпы біздің көрермендердің жолдаған ой, пікір мен спорт саласы жұлдыздарының сұхбаты осының барлығы біздің бағдарламамызда. Я, ал бұл бағдарламаның жүргізушілері мен Әлімжан Тасболатлы және менің әріптесім ерке қыздарыңыз Әйгерім Қалмұратова. Я, біз алдағы 2 сағат бойы тікелей эфирде сіздермен бірге боламыз. Я, және құрметті көрермен, осы 2 сағат бойына спорт әлемдегі қызықты ақпараттармен, жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Дұрыс айтасың, әлеуметтік желілердегі көрсетілген телефондарға хабарласпаймыз, тек қана хат жолдаймыз. Және интерактивті сауалнамаға қатысыңыз, спорт әлеміне қатысты ой-пікіріңізді ортаға салыңыз, келетін қонақтарға сауал жолдап отырыңыздар. Иә, ал біз болса өз тарапымыздан келіп түскен тұшымды ойды, ұтымды ұсыныстарды эфирде оқып, міндетті түрде жауап беруге тырысамыз. Ең басы, құрметті көрермен, спортты таңдаңыз. Дұрыс айтасың, Әлімжан. Амандасып алдық, өзімізді таныстырдық. Енді саған дайындап келген бір жұмбағым бар еді. Шешіп көресіз бе? Тұрсып көрейін, тұрсып көрейін. Жақсы. Ендеше тыңдаңыз. Бұғынысып аңдысқан, қоршауда қос арыстан, қолдарында 4 қошқар, кезек-кезек қағысқан. Жауабы не? Жауабы өте жақсы жұмбақ екен, Әйгерім. Жауабы 4 қошқары кезек-кезек қағысып жатса, өздері қоршауда аңдысып жүрсе, менің ойымша бұл боксшылар. Түф, шаррайсың әкешбесті. Дұрыс, дәл таптың. Дәл табуымның себебін айтайын ба мен саған, Әйгерім? Айта қойш. Себебі бүгін біздің бағдарламаның тақырыбы бокс жайында ғой. Түу, сенде бір. Не болды, Әйгерім, бірден тұқ, нокаут болды ма? Ой, қойш, мақтан жағы кетсін ғой. Болды, жұмбақ жасырмай мен саған. Қалжыңдап отырмын ғой? Әрине, әрине, қалжың екен түсіндірмін. Қалжыңдамайтын қаза жоқ дегенде, десе де әрі қарай өзіміздің тікелей эфирімізді, бағдарламамызды жүргізейік. Иә, олай болса, бүгінгі бағдарламамыздың басты тақырыбы бокс екенін айттық. Және алғашқы сондай аңыз боксшылардың бірі Серік Қонақбаев туралы әңгімемізден бастайық. Дұрыс айтасың. Серік Қонақбаев қазақ боксшыларының арасынан Еуропа чемпионы атағын жиалғаш жеңіп алған мықты. Қазақ халқы үшін Серік Қонақбаевтың 1980 жылғы Мәскеу олимпиадасында алған жүлдесінің орны бөлек. Рас, боксшы жартылай финалда алған жарақатының кесірінен ол жарыста екінші орынды қанағат тұтуға мәжбір болды. Алайда бір жылдан кейін әлем кубогын иеленіп, оған қоса әлемнің ең үздік боксшысы атанып, өзінің нағыз мықты екенін дәлелдеді. Я, Әйгерім, сөзіңді жалға кететін болсам, дәл осы Мәскеу олимпиадасынан кейін жалпы боксқа деген жастардың арасында қызығушылық артып, көп деген елімізде чемпиондар шығып жатқанда бізге хақ. Дұрыс айтасын, бағдарлама барысында олар жайында да айтатын боламыз. Ал қазір интерактивті сауалнаманың сұрағын жаралайтын уақыт келді. Құрметті көрермендер, тыңдаңыздар. Айтып кетейін мен. Сіз кімді үздік боксшы санайсыз? Керемет, я, ескерте кетейік, құрметті көрермен, жалпы бұл жерде біздің қазақстандық боксшылар болсын, немесе әлемдік бокс жұлдыздары болсын, я, кез келгенін айта бересіздер, және де төменде көрсетілген нөмерге міндетті түрде жазыңыздар, біз күтеміз, асыға күтеміз, тағы айтамыз, қазақстандық немесе әлемдік боксшылар болса, бізге жазыңыздар, және қандай да бір қызық жаңалық болса, онымен де бөлісіңіздер. Я, сіздердің жіберген жауаптарыңызды міндетті түрде біз оқитын боламыз, және де біздің алда келетін қонақтарымызға да өз сауалдарыңызды дайындап отырыңыздар, көкеңізде жүрген сұрақтар болса. Яғни спорт жайында, немесе бокс. Бүгінгі біздің тақырып бокс, сол себепті бокс жайында да сұрақ жасаңыздар болады. Ал қазір, Әйгерім, осы бір спортта жүрген екі ағайынды жігіт туралы біздің керемет мотивациялық бір сюжетіміз бар екен. Соған назар аударайық.
10 жасымнан бастап айналсам, бокспен, кикбоксингпен. Кикбокстан төрелестім жарыстарға. Молодежкіден ерлер арасында әлем чемпионы болдым. Европа жеңдім, Азия жеңдім, Қазақстанға еңбек сіңген спортшы бердім. 2020 жылы үш жерге тренер болып кірдім. Қарасай ауданына спорт школаға. Содан бері үш жерде жұмыс істеп келатырмын. Балдар жақсы, өсіп атыпты енді. Еңбекке қарай ғой, еңбек бәрін жеңбек дегендей. Боксқа қатысқаныма 5 жыл болды. Осы тренерім Өмірзаков Ерболат. 5 жылдан бері осы боксқа келген соң осы тренерге қатысып, талай результатқа жетіп, Құдайға шүкір кандидат мастер спорта орындадым. Бұйыртса, ауданымызда осы жыл молодежка өттік. Чемпионат облысы болады 2007-2008 жылы. Осы облысты өтіп Қазақстанға барып, өзімізді көрсетуге дайындап жатырмыз. Мені ауылдан, давай, Леня, пошли! 2003 жылы кикбоксты спортты қойдым. Қайта келуіме себеп болғаны, өзім баламды бокс тестірем деген үмітпен қасында бірге тренировать етіп, режиміне ішкен жегеніне бәріне қарап, кішкене профессионалды дайындалуымыз керек. Болып, сол үшін қайтып келдім шынын айтсам спортқа. Мен де өзімде бір 20-20-дан 40 бала бар ғой, екі группа. Құрмаймыз, қимылдаймыз, балдар! Бокс байланысқанма 4 жыл болды. Ерболат ағаймен бірге көптеген жарыстарға шығып, республикалық турнирлердің, халықаралық турнирлердің жеңімпаздары болдық. Жүлдегерлер болдық. Алда көптеген мақсаттар бар. Тәрбие ғой, бұл жерде де тәрбиелеуіміз керек балдарды. Дұрыс жаққа тек бокске қатыстық кеттік болды емес. Мектепте төбелеспеуің керек, ата-ананың тыңдауың керек. Құрбыдан босқа далада жүрмеуің керек сандалып. Мықты Қазақстанда бокс. Конкурентті мықты білесіз. Ол үшін сәл көбірек еңбек жасау керек жеңіп шығу. Спортпен айналысыңыздар, денсаулыққа пайдалы. А-ның екі дәрежесі, қосу Б-ның екі дәрежесі, тең болады С-ның екі дәрежесіне. Әйгерім, не ойланып жалпы, не айтып отырсың, мен түсінбей тұрмын сені. Осы жерде тағы да бір саған жұмбақ болсын. Ал не айттым, айтшы. Әйгерім, сен кі жайма жалпы азаны мен маған жұмбақтарыңды жаудыртып отқаның, шынымды айтсам... Жақсылап дайындалып кегем. Шынымды айтсам, мен сенің бұл жұмбағыңның жауабын білмейді екем. Жарайсың, міне тамаша. Енді сен бірден нокаутқа кеттің. Есеп бірде бір. Енді жарайды, нокаутқа кетіппін. Мойындайым, бірақ енді бұл жұмбақтың жауабын айтасың ба маған? Жақсы. Бұл Пифагордың әйгілі теоремасы деп айтсам болады. Иә, егерім бағдарламаға жақсы дайындалғаның көрініп тұр, бірақ бүгінгі біздің тақырыбымызға Пифагордың не қатысы бар, мен соны сәл түсінбеймін. Әлімжан, тікелей қатысы бар. Қандай? Пифагор атақты ғалым ғана емес, мықты боксшы да болған. Ол тіпті өз заманында, айта кетсем, олимпиада ойындарында қатысып чемпион болды деген бір ақпарат бар. Керемет, керемет. Және бір адамның бойына осындай бірнеше қасиеттер сыйып кетеді дегеннің нағыз дәлелі деген келіп тұр ғой. Иә, әрине. Ешкім ғалым немесе боксшы болып туылмайды ғой енді. Қай іспен шындап айналысып келсе, әрине соның жемісін көреді дегендей. Ең бастысы өз жұмысын жақсы көру. Дұрыс айтасың, осы сөзіңді әрі қарай жалғай кететін болсам, әйгілі боксшы Майк Тайсон, мен боксшы болып тудым ба? Жоқ, жоқ. Егер боксшы болып тусам, ешкімнен ешқашан жеңілмеген болар едім деген екен. Осы уақытқа дейін 50 жекпе-жек өткізген боксшы соның 44-інде жеңіп, алтауында жеңілген. Алайда ол биыл шілде айында тағы да шаршалаңға шығуды жоспарлап отыр. Елестетші, 57 жастағы Майк өзінен 30 жас кіші Джейк Полмен жұдырықтаспақшы. Мәссаған, қалай ия, сонда керемет нәтиже екен, бірақ бүгін тағы да
көрермендерімізге айта кетейік, сұрақ қойған болатын біз. Ол сұрақтың жауаптарын күтеміз. Бірақ жаңа Майк Тайсонның айтқан сөзін тағы бір айтып кетсек. Майк Тайсон былай айтқан екен, тағы да жақсылап тыңдап бар. Мен боксшы болып тудым ба? Жоқ. Егер боксшы болып тусам, ешкімнен ешқашан жеңілмеген болар едім деген екен. Дұрыс, дәл қазір бекерден бекер қайтаны оқытқан жоқ. Себебі құрметті көрермен, дәл осы сөзді біз бүгін ұран етіп алып отырмыз. Керемет, керемет, әйгерім. Енді ары қарай демеушіміз туралы да айта кетейік. Майк туралы әңгімемізді айтсақ, бас демеушіміз Винлайнның мүмкіндігін дәл бүгін пайдалануға болады. Дәл солай, 100,000 теңгеге дейін нақты фрибет алыңыз. Және де бірінші депозит жасаңыз, және Винлайн сіздің депозитіңізге тең фрибет береді. Қалай, тамаша ма? Керемет, керемет. Қатысамыз ба? Қатысайық. Жақсы. Қайсының жұдырығы мықтырақ екенін уақыты келгенде көретін боламыз. Ал әзірше алматылықтар қатысқан сауалнама бар екен бізде тағы да. Өте жақсы көремін осы сауалнаманы. Негізі біздің алматылықтарға бір сұрақ қойсаң, керемет әңгімені көпіртіп тұрып жібереді енді. Сол себепті осы айдарды қатты жақсы көремін. Және де біздің редакторларымызға рахмет осы айдар үшін. Ал экранда назарларыңыз болсын. Көрейік. Оқысы қазданың өмі жан қоштырарым. Кені қазақтың спортшы және де кәдіңдей алагезден тренировк жасаған спортқа берік адам өзінің тірлігін біледі. Бекзат Автарханов пен Геннадий Головкинді қазақтың атын шығарған ғой бүкіл елге. Мен ойымша сол өзіміздің Геннадий Головкин ғой. Әне мен оны бала кезінде көрген кезде мен қанша бір 10 жасында көргенде ол кезде еще чемпион болатын, сол кезде ұжыдан тамсанып қарайсың, анда кеп қалып қойасың, жы-жы-жы деген сөмен жүретінсің. Бекзат Саттарханов, Геннадий Головкин. Айта берсе көп, біздің Қазақстанда бокс дамыған ғой. Өзіміздің қазақтың спортшылар Санжар Ташкенбай, және де Махмұт Сабырхан, солар Геннадий Головкин, Бекзат Саттарханов. Сек Сапиев, сосын Сәкен Бибосынов, Санжар Ташкенбаев дегендер бар. Қазір біздің Қазақстанның үлгі тұтарлық боксшылары. Бір тұтатын Геннадий Головкин ғой, 3G ғой. Серік Сапиев, Головкин. Жәнібек Әлімханұлы. Геннадий Головкин. Әйгерім, міне, кімнің кіммен жалпы төбелескісі келіп жүргенін біз осы алматылықтардан естіп алдық. Дұрыс. Ал қазір интерактивте бізге көрермендерге сұрақ жолдаған болатынбыз. Жалпы сіздің сүйікті спортшыңыз кім, қандай боксшы сізге ұнайды деп, сол туралы жауаптар келді ба? Келді, айтып кетейін. Ал құрметті көрермендер, Ләйла есімді, Ләйла есімді көрермен жасып жатыр екен, мен Жанқош Тұраровтың жан керімін дейді. Мәссаған, ол мықты боксшы деп Ләйла көрерменім жазыпты. Рахмет көп-көп. Керемет. Сонымен қатар Асыл Әже деген кісі жазып жатыр екен. Головкиннің әр бойын таңатпай көруші едік. Қазспорт арнасынан дейді. G-G-G, Triple G, Головкин деуші едік. Керемет. Ол кісінің әр бір жекпе-жегін көру үшін бәріміз бүкіл қазақстандықтар ұйқысын деген тастап, қиып дейміз ғой, таң атпай тұрып алып, бәріміз жанкүйер болатынбыз, сондықтан сол бір кездер қайта оралса екен деп қоям. Және мен де өз атымнан қоса кетейін, менің анам да солай бізді азанмен тұрып алып, оятып, сендер намыстарың қайда, ана жақта Головкин төбелесейін деп атыр, тұрымдар ұйықтамаңдар деп оятатын еді, сол да есіме түсіп кетті. Спортта қатты жақсы көретін көрініп тұр осы жерде. Мен енді футбол, мен де ол уақытта ұйықтап қаламын деп. Бұл жерде әйгерім тағы да көрермендеріміз жазып жатыр екен, маған Жәнібек Әлімханұлы да ұнайды. Алдағы уақытта сол дәл Головкиннің жолын қайталайды, және де Канелоны жеңетін нағыз боксшылардың бірі дәл осы Жәнібек Әлімханұлы да деп айтып жатыр екен. Және саған енді қарапыз, Жанқош туралы айттық, Головкин туралы айттық. Тағы да бір өзіңе ұнайтын боксшылар бар ма? Енді кезінде, шынды айттайын, соңғы кездер етпек қойын, бірақ 2000, қателеспесем, 13 бет, 14 бет, 16 бет, олимпиада кезінде боксшы біз бүкіл отбасымызбен Әділбек Ниязымбетовке жанкүйер болғанбыз.
Сіз жайдан жай сұрамадыңыз ғой деймін осы жерден деймін. Жоқ, жай жай сұрағам негізінде. Жақсы. Тағы да бізден бір белгісіз оқырманнан хат келіпті, оқып жіберейік. Ол біздің комментаторларды сынап жіберіпті. Боксты беру барысында көрермендер ұйықтап қала жаздайды дейді. Құрметті комментатор мырзалар, көрермендерімізді ұйықтатпаңыздар. Иә, бірақ аты жөнін жазбапты өзінің. А, Жанна есімді. Енді көрерменіміз қыз-келіншектер бүйтіп айтып жатса. Аха. Жігіттер не дейді екен сонда? Жалпы байқадың ба? Асыл әже дедік. Жанна деді, менің анамды айттық, жалпы боксты осы қыздар қаттар жақсы көретін сияқты, қатты көретін сияқты. Иә. Құрметті көрермен, тағы да естеріңізге саламыз, міндетті түрде біздің осы сұрағымызға әрі қарай жауап беріңіздер. Төменде нөмір көрсетіліп тұр. Әрі қарай да біздің қонақтарымызға қандай сұрақ қояйық, сол туралы да ойларыңызды бөлісе отырыңыздар. Иә, міндетті түрде сіздердің сұрақтарыңызға жауап аласыздар. Әлі біз таңымызды енді бастадық. Сол себепті сіздерге беретін қызықты ақпараттарымыз, сұхбаттарымыз, сюжеттеріміз солай-солай дайындаған ақпараттарымыз көп. Ал дәл қазір кішкентай ғана біздің Ислам Кенжахмет деген кішкентай чемпионымыз бар екен. Сол жайында дайындаған сюжетті тамашалап алайық. Менің әр күнім таңертең тұрып, төсек орнымды жинап, бет қолымды жуып, жаттығуымды жасап, одан кейін барып тамағымды ішіп, сабаққа кетемін. Ал кешке келгенде уақытым бос болса тренировка жасаймын. Жалпы дарынды бала, қолынан бәрі келеді жаңағындай. Былай лидер десек те болады залда. Бір нәрсені көрсетсең, өзі қағып алады. Соны басқа балаларға көрсетеді. Жаңа өзін жақсы ұстайды, намысты жаңағындай. Жігерлі бала да. Мен 7 жасымнан бастап ең алғашқы спортым ол дзюдо. Мен дзюдода үлкен биік белестерге жетіп, Қазақстан призері атанып, қалған чемпионы атанып, одан кейін барып өзім опыт алдым дзюдодан. Осылай тұрып, жақ отырдым. Мен істеймін, мына басым, былай қарай басамын. Мына басын мына жаққа қойдым, мына жаққа бұрдым, көрдіңдер ма? Көтеремін. Бас. Ол осы жерде. Мен істеймін, аяғым орғалды. Мына жерде дарс кетті, тоқындырып. Одан кейін аралас шекпежек келгенім себебім Дәнеш Дүнгенбаевтың ағамымыздың бойын қарап, соған қызығып осы аралас шекпежегіне келдім. Мен аралас шекпежекке бір аптада үш рет келемін, 2 сағаттан әр тренировкасы. Ислам маған келгелі республикалық жарыстар өтті, қоян қолтық ұрыстады. Және де Панкратион лигасы бар бізде, одан да жаңа жүлдегер болды, аралас шекпежектен чемпион болды, грэпплингтен чемпион болды, бір жарым жылдың ішінде чемпион болды. Қазақстан Мұрат, бебет. Кетті ұстап аламын осы жерді, құрап, Матешка. Мен аралас шекпе-жекпен араласқан бері күш қосылды, өзіме өзім сенімді болып жүрмін, және де адамгершілігім көбейді. Исламнан жаңағы бізде Азат Мақсұм деген өзінің бауырларым бар, Бегіз Әлімханым деген сияқты. Солар сияқты үлкен жетістіктерге жетсе екен деп отырмын. Бұйырса октагонда ары қарай UFC-ге деген сияқты дарынды бала. Менің өзімнің мақсатым UFC-ге жетіп, ата-анам обеспечивать етіп, одан кейін барып карьерамды құрастырамын. Менің үйімдегі ата-аналарым қарсы емес жекпе-жекпен айналысуға. Мен болашақта ұшқыш болғым келеді спорттан бөлек. Достар, спортпен айналысыңдар, өздерің қалаған спортқа келіңдер и жалпы өздерің спортпен айналысыңдар. Денсаулықтарына жақсы болады. Әлімжан, білесің бе, әлемде ғана емес, бокста да не бір қызықты оқиғалар бар десе болады. 1999 жылы алғаш рет әйел адам мен ер адамның арасында ресми түрде жекпе-жек өткен екен. Әйгерім, мынау керемет ақпарат, бұл туралы менің бір қоса кетерім бар. Жақсы. Америкалық Маргарет Макгрегор Сиэтл қаласында Лой Чоу есімді 34 жастағы канадалықпен қолғап түйістірген. Мәссаған, я дұрыс айтасың, тарихи жекпе-жекте Маргарет жеңіске жеткен, я? Ойлашы, жарайсың, Маргарет. Нәзік жанды Маргарет ханым, сол Лой Чоуды ұтып кеткен кәдімгідей, бірақ енді... Қыздар мықтымыз ғой біз негізі, сіздерге қарағанда. Көрдік жаңағы бағдарлама басындағы соққыларымыздан кейін қолым әлі ауырып тұр шынды айтсам деп. Иә, енді боксты көрмей ұйықтап жатсаң, әрине, таңғы бесте тұрмай. Жоқ, жалпы сенен сұрағым келіп тұр. Жаңа Маргарет Макгрегор деп айттың ғой. Иә. Сол
Ана, қоңғыр ма, грегір бар емес па? Соған қатысы жоқ па? Шынын дейтсам, ондай ақпарат менде жоқ екен. Әпкесі немесе қарындасы дегенде. Қатысы жоқ шығар мүмкін, иә? Сол ақпаратты білмейсің, иә? Ол ақпаратты білмейді. Жақсы, құрметті көрермендер, біліп жатсаңыздар, өтініш жазып жіберіңіздер. Қатысы бар ма, жоқ па? Жай қызық болып тұр мен үшін. Қызық болып тұр. Бірақ одан кейін әйгерменді айта кетейік, ерлер мен жалпы әйелдер арасында ондай қолғап түйістіру, яғни олай төбелес одан кейін ұйымдастырылмаған екен. Дұрыс болған екен. Қолдаймын мен осыны. Қалай ол ер адам мен әйел адамдар бір-бірімен жұдырықтасқан ол дұрыс емес. Дұрыс деген екенсіздер, қолдаймын. Иә, ал дәл қазір құрметті көрермен, кішігірім бокс жайында қалжыңдап та алдық, керемет бір ақпаратпен де бөлістік. Ал дәл қазір экранға назар аударыңыздар, себебі бокс әлемі туралы түсірілген арнайы репортажымыз бар екен, соны бірге тамашалайық. Бокс ең ежелгі спорт түрі болып саналады. Ол әуесқой және кәсіпқой болып бөлінеді. Екеуі бірдей аталғаны мен өзіндік ерекшеліктері бар. Кәсіпқой бокс пен әуесқой бокстың айырмашылығы ең бірінші қолғапта. Қолғаптың размерінде. Кәсіпқой бокста 10-шы размерден төменірек қолғаптар киеді. Ал әуесқой бокста жарақат алмау үшін боксшылар 10-шы размер және ауыр салмақта боксшылар 12-шы размер қолғаптарын киеді. Бізде енді әуесқой бокста 2,5 метрден 5 метрге дейін бинт болады. Ал кәсіпқойда өздері жеке маман болады, тейпировщик дейді. Әтеге қолдарына бинт орайтын. Бокстың чемпионат түрлері, Қазақстан чемпионатын ұту керек, Азия чемпионаты, әлем кубогы бар, олимпиада ойындары бар, осында жарыстар. Ең үлкен деңгейі бар жарыс ол олимпиада ғой. Қазақ боксының тарихы өткен ғасырдың 30-шы жылдарынан басталады. Негізін спорт шебері Шоқыр Бөлтекұлы қалаған. Алғаш рет 1937 жылы Алматы қаласында жеке топтық біріншілік ұйымдастырылып, аталған жиынға 4 спорт қоғамдастығынан 50-ге жуық былғары қолғап шебері қатысқан. Бұл чемпионат осы спорттың дамуына түрткі болды. Ал бүгінгі бокстың аяқ алысы қандай? Қазіргі біздің осы уақыттағы боксымыз өте жоғары деңгейде деп ойлаймыз. Өйткені қазіргі дамып келатқан мына біздің Қазақстандағы мына олимпиадада болатын спорттың ішіндегі бокс ең бетке ұстар бірінші спортымыздың бірі болып саналады. Бокс ережесі бойынша екі боксшы белгілі бір уақыт аралығында арнайы қолғаппен бір-бірінің рұқсат етілген жерлеріне ғана соққы жасап жұдырықтасады. Ол үшін 3 немесе 4 арқаннан керіліп жасалған ринг қолданылады. Дәл осы алаңда міндетті түрде болуы тиіс мамандар бар. Олар әрине боксшы, төреші және жаттықтырушы. Бокстың ережесі ең бірінші боксшылар көк және қызыл бұрыштан шыққаннан кейін олар амандасады бірінші қол алысып, одан кейін боксшылар төреші ережемен таныстырады. Бастың арт жағынан шүдеден ұруға болмайды, белден төмен ұруға соққылар жасауға болмайды және перчаттың ішімен ашық соққылар жасауға болмайды. Бір кездесуде бас төреші болады және бірінші, екінші, үшінші, үш төреші болады. Осы төрешілер жаңа записка дейді, запискаға белгілеп береді, соны бас төрешіге апарамыз. Бас төреші сол запискаға қарай боксшыларды кім жеңгенін, кім жеңілгенін соны анықтайды. Әуесқой мен кәсіпқойдың раунд саны, ол әуесқойда 3 раундтан, 3 минуттан, оларда жас ерекшеліктеріне қарай кіші жас өспірімдер, жастар және ересектер болып бөлінеді, соған қарай өздерінің уақыттары шегеріледі. Ал кәсіпқойда 5 раундтан бастап 12 раундқа дейін болады. Қазақ боксы жайлы қызықты мәліметтер. Әуесқой бокста Бекзат Саттарханов 143 жекпе-жек өткізіп, 132 кездесуінде жеңіске жеткен. Ермахан Ибраимов 1996 және 2000 жылдары олимпиада ойындарында Қазақстанның туын алып шықты. Серік Қонақбаев оқушы кезінде футбол, жеңіл атлетика, суға жүзумен айналысқан. 2014 жылы Головкин Бродвейде түсірілген Рокки мюзиклінде рөл ойнады. Сонымен қатар спортшының коммерциялық түсірілімде тәжірибесі бар. Бекзат Саттарханов Сидни олимпиадасының ойындарында ырымдап Ермахан Ибраимовтың спорт жейдесін киіп шыққан.
Бекзаттың жейдесінде жарнама болғандықтан, ұйымдастырушылар оған өз жейдесін киюге рұқсат бермепті. Забывай, урасында защита. Қайда пробил защита, пробил дай жақта, контратака, бәрін, не, бас керек мұны жерде, комбинация қалай, не істеу керек. Анау жылдан ба, жылдан емес па. Бірінші номер не істеу керек па, екінші номер, это все нужно головой думать, да? Әйтпесе болмайды бұл. 40 жылдан астам уақыт бапкер болып жүрген Тұрсынғали Еділов бокс жасарып келе жатқанын айтады. Бүгінгі таңда дәл осы спорт түріне балалар 5 жасынан бастап қатысады екен. Мен кішісі қазір 8-9 жастан алып жатырмыз. Бірақ та ол деген енді ертерек. Сонда да қазір айтып отырмыз ғой, спорт жастанып келе жатыр. Менсеңіз уже 18-19 жаста олимпийский чемпиондар болып жатқан болды. Білеміз ғой, Мұхаммед Али кезінде 18 жаста олимпийский чемпион болды. Талай солы сондай боксшылар. Бекзат болса да 20 жаста олимпийский чемпион болды, дұрыс па? Кім біледі, алдағы Париж төрінде өтетін 4 жылдықтың басты додасында Бекзаттың жолын өрендеріміз жалғар деген үміт көп. Олимпиададан алтын алуды өзіне мақсат қойған жас боксшылардың бірі Дулат Әбдірайымов. Бокспен айналысқаныма 7 жылдай болды. Мен бокстан облыс чемпионы болдым. Аймақ Қазақстан чемпионы болдым. Алдағы мақсатым Қазақстан чемпионы, әлем Азия чемпионы болды. Боксшы болу үшін адамға шыдамдылық, төзімділік, ептілік, икемділік керек деп ойлаймын. Қазақстанда бокс жарысы алғаш рет 1937 жылы өткен. Иә, ксро чемпионатына қазақтар бірінші рет 1947 жылы қатысқан. Қазақстан құрама командасы ресми түрде өзінің жеке команда ретінде енді алғаш рет 1994 жылы жарысқа қатысқанын білеміз. Иә, Қазақстан олимпиадада жеңіп алған медальдар саны бойынша әлемдегі алғашқы 10 елдің қатарына кіреді. Yeah, боксшыларымыздың қоржынында 7 алтын, 7 күміс және 8 қола медаль бар. Иә, yeah, боксшылар мықты. Ал енді біздің көрермендерге сұрақ қойған болатынбыз. Қандай үздік боксшыны білесіз? Деген, иә? Yeah? Және сіздің сүйікті боксшыңыз деген. Сүйікті боксшыңыз, боксшыңыз. Жақсы, рахмет. Әлем бойынша немесе өзіміздің боксшыларымыз, е? Соны бір оқып атап кетсе, yeah, келіп жатқан хаттар бар екен. Ал жаңағы қалжынды жазып кеткен бізге айтып кетсеңіздер, аты жөні Анар есімді көрерменіміз бізге былай деп жазыпты. Менің анам сөздің Майк Тайсоны дейді. Сөздің. Тақ-тақ ұйықтатады деген. Сөзбен ба? Е, сөзбен. Сөзбен айтады, болды, ұйықтайсың деген. Е, тағы да көрермендеріміз, тағы бір көрерменіміз жазған екен. Менің ұлым 12 жаста, есімі Мақсат, боксқа қатысып жүр деген екен. Е, ұлыңызға жалпы осы ауыр жолда үлкен-үлкен жетістіктер тілейміз. Бастысы сол спортқа, боксқа деген махаббатын жоғалтпасын. Иә, сәттілігі серік болсын. Ал тағы да Құралай есімді бізде көрерменім жазыпты. Айта кетіңіздер тағы да. Құралай 5 жаста менің ұлым. Ұзақ уақыт бойы Иә, ұзақ уақыт бокс секциясына апаруды жоспарлап жүр екен. Енді 5 жасар бала, әлі кішкентай, бірақ қазірден бастап бастай беруге болады деп, оны алдағы қонақтарымыздан осы туралы сұраймыз. Неше жастан бастауға болады? Жалпы, иә. Тағы да құрметті көрермендер, сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген нөмірге міндетті түрде жазыңыздар. Әрбір сұрақтарыңыз, әрбір пікірлеріңіз біз үшін маңызды және алдағы сұрақтарды да қонақтарымызға қоя берсеңіздер болады. Ал қазір Айгерім, біз керемет жаңалықтар кезегіне кезек берейік. Кезек берейік. Иә. Су спорты түрлерінен Парижде өтіп жатқан әлем кубогының екінші кезеңінде көркем жүзуден соло жаттығу бойынша қазақстандық Виктор Друзин күміс жүлде иеленді. Алтын медаль Густаво Санческе, қола жүлде Кеннес Гаутке бұйырды. 17 жастағы отандасымыз бір ай бұрын да Қытайдағы әлем кубогы кезеңінде дәл осы сайыста қола жүлде алған еді. Бұдан бөлек аруларымыз топтық сайыстан еркін бағдарламада қола жүлде иеленген.
Максим Мазепа Чехияның Плезен қаласында өткен 52-ші гран-при жарысында күміс медаль жеңіп алды. Максим тапаншамен 50 метрден оқ атуда 540 ұпай жинады. Қазір қазақстандық спортшы Наталья Зигалованың қол астында жаттығады. Алтын медаль Словакия спортшысына бұйырды. Барлығы Плезендегі турнирде 23 мемлекеттен 550 мерген сынға түсті. Волейболдан Қазақстан жоғары лигасының 2023-2024 жылдар маусым аяқталды. Қызылордалық Қайсар командасы ел біріншілігінде өз тарихында алғаш рет екінші орынға ие болды. Сыр өңірінің командасы жоғары лигада биыл 25 ойын өткізіп, оның 18-інде жеңіске жеткен. Сөйтіп қызылордалық волейболшылар 48 ұпай олжалаған. 2017 жылы ғана құрылған Қайсардың құрамы жергілікті жастардан жасақталғанын айта кету керек. Соңғы 7 жылда жоғары лигада өнер көрсетіп келе жатқан команданың мақсаты біреу, ол ұлттық лигада сынға түсу. Қорқыт команда соған, одан Қайсар ашылды. Содан бері 3-ші орында жүріп алдық. 2-ші орын осы Қызылорда облысында. Тарихында 2-ші орын бірінші рет болып жатыр. Құдай қаласа алдағы уақытта чемпион боламыз деп ойлаймыз. Біздің ең бірінші мақсатымыз осы жергілікті балдарды дайындап шығару. Сонымен бірге жүлделі орындарға да ие болып, біздер ұлттық лигаға шықсақ па деп жатырмыз, алла қаласа. Бізде өйткені 2005-ші жылғы, 2007-ші жылғы жас балдар бар, Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасына кірген. Ал жоғарғы лиганың биылғы маусымында түркістандық Тұран чемпион атанса, ақтаулық Маңғыстау командасы үздік үштікті түйіндеді. Павлодарда дзюдодан Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Батырбек Сейсенбаевты еске алуға арналған республикалық ашық біріншілік өтті. Дәстүрлі жарыс биыл 25-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл турнирден талай байрақты бәсекеде ел намысын қорғаған татами шеберлер түлеп ұшқан. Ал биылғы бәсекеде дзюдоның барлық салмақ түрі бойынша ерлер мен әйелдер сынға түсті. Турнирді алыс жақыннан келген дзюдо мамандары құрметті қонақ ретінде қатысып, сайыс барысын бақылады. Олардың қатарында федерация өкілдері де бар. Мұндай жарыстың ұйымдастыруымен біздің Қазақстандағы дзюдоның деңгейі көтерілуіне үлкен сүбелі үлес қосып жатыр десек артық айтпаймыз. Себебі осы жарыстан бастау алған, жеңімпаз жүлдегер болған спортшылар қазіргі кезде де ұлттық құрама сапында өнер көрсетіп, әлемдік ареналарда жеңіс тұғырына жетіп жатқан спортшыларымыз бар. Алдағы уақытта да осындай қарқынды өтіп жатқан жарыстардан біздің дзюдошыларымыз әлемдік ареналарда ел намысын абыроймен қорғайтын спортшыларымыз шығады деп сенеміз. Жарысқа тоқталсақ, ерлер арасындағы 7 салмақ дәрежесі бойынша жүлделер сарапталды. Солардың арасынан 60 келіде Жақсылық Қуаныш топ жарса, 66 келіде Әділбек Берікұлы алтыннан алқа тақты. Одан бөлек Ерсұлтан Дүйсенхан, Мансұр Әлшеков, Аян Байғазы, Ермұхан Естай, Айбек Серікбаевтар өз салмақтарында жеңімпаз атанды. Ал қыздар арасындағы жеңіл салмақтағы бәсекелер тартысты өтті. Солардың арасында бұл жарысқа 2-ші рет қатысып, екеуінде де жүлдегер атанған атыраулық Жібек Жақсыбай бар. 48 келіде бақ сынаған Жібек финалда қызылордалық қарсыласына есе жіберді. Осы жерде осымен 2-ші рет күресіп жатырмын осы жарыста. Алдыңғы жылы 3-ші орын алған, биыл финалда өкінішке орай қарсыласыма есе жібердім. Жарыс өте керемет өтіп жатыр. Жылдан жылға қатысушылар саны көбеюде. Өте жақсы жарыс болды. Жібектің қарсыласы Жанерке Асқарова 48 келіде ешкімге дес бермесе, 52 келіде Толғанай Әбеуова топ жарды. Сонымен қатар Ұлдана Үсейін, Ханзада Қайратова, Анастасия Маякова, Жансая Қабибуллина, Аида Тойшыбековалар биылғы жарыстың жеңімпаз атанды. Ал дзюдошылар үшін биылғы басты бәсеке Париж олимпиадасының жолдамасы сарапқа салынатын Қазақстан барысы Гранд Слэм жарысы. Елорда төрінде жалауы желбірейтін байрақты бәсеке 10-12 мамыр аралығында өтеді. Құрметті көрермен, спортты таңда бағдарламасының бүгінгі қонағы бокстан жаттықтырушы Әлішер Омарқұлов. Қош келдіңіз. Қайырлы таң дейміз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй жақсы. Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Тамаша. Кеше өткен мерекеңізбен құттықтаймыз сізді шын жүректен. Әрдайым бізді қорғайтын, қорғанышымыз болып жүре беріңіздер. Иә, енді жалпы бүгінгі біздің тақырып бокс. Сол себепті де өзіңіз шақырып отырмыз. Қазақ спортының ішінде бокстың алар орны бір бөлек. Оны бәріміз білеміз. Сайыстарда боксшыларға көп үміт артып отырамыз. Демек, біздің қазақстандықтар жалпы боксқа деген қызығушылығы, махаббаты ерекше деп айтсақ болады. Жалпы сіз өзіңіз боксқа қалай келдіңіз? Махаббатыңыз неден оянды?
Енді, қалай айтсам болады сіздерге. Мен өзім 12 жасымнан келдім боксқа. Көршім болатын, көршіммен бірге өз алып келді сол кезде. Боксқа қызығатын, кішкене жас кезімізде енді боксқа қызығып, өзінің жаңа телевидениеден көреміз ғой жаңа. Ағаларымызға солардың артынан боксқа қызығып келген боксқа. Иә, кімдерді көріп өстіңіз өзіңіз? Кімнің жаңа шаршалаңдағы өнеріне тәнті болды? Енді біздің кезімізде Бекзат Сатарханов ағамыз болды, өздеріңіз білесіздер, иә. Сосын мына Қазақстанның бірінші тұңғыш әлем чемпионы Болат Жұмаділов ағамыз. Сол кісілердің артына қарап, солай өсіп келдіміз өзіміз. Тамаша. Жаңа сұрақты қойғым келіп отыр. Жаңа біздің бір көрерменім жазған екен, олым 5 жаста бокс секциясына бергім келіп жатыр деп. Жалпы боксқа неше жастан бастап беруге болады? Енді көрерменге айтатыным, жаңа 5 жаста енді боксқа кішкентай, мысалы 5 жастан боксқа емес, 12 жастан, 10 жастан негізі боксқа алуға болады. 5 жаста сіз футболға беріңіз, либо болса жаңа жүзуге, бассейнге берсеңіз, 10-12 жасқа дейін қатайып, 10-12 жасында нағыз боксқа келетін болады. Дұрыс айтасыз, енді жалпы жаңа жаттықтырушы деп таныстырып жатырмыз. Сізді жаттықтырушы жауапты жұмыс ол. Өйткені сіздің спортшыңыздың жеңісі, ол сіздің де жеңісіңіз деген, бірақ ол сіздің жауапкершілік сізде үлкен деп айтсақ болады. Өйткені оның барлығы сізге байланысты да, енді бапкердің байланысы жаңағы ерекше ғой енді, бұл ерекше көмегі зор деп жатамыз. Сізге сол жауапкершілікті алу қиын емес пе? Енді қалай айтады, жаңа бапкер екінші әке дейді ғой. Екінші әке дейді. Қазіргі таңда мен өзім мысалы Қазақстан Республикасы қорғаныс министрі армия орталық спорт клубының бокс командасының аға жаттықтырушымын. Ол жерде де бізде командада әлемге танымал жаңа Сәкен Бибосынов, Сабырхан Махмұт деген біраз боксшыларымыз бар бізде. Солармен бірге жұмыс жасаймыз. Енді сол Сәкенді өзіңіз айта кеттіңіз, алдағы уақытта болатын енді олимпиадаға қандай дайындықтар, қалай жүріп жатыр, сосын арнайы бір бағдарлама мен жұмыс жасайсыздар ма? Сосын мен осы бокс көріп жатқан кезде жалпы бапкерлерден көп жұмыс жасаймын, алдыңғы қолмен жұмыс жаса, артқы қолмен күт-күт жұмыс жаса деп үнемі айтып отырасыздар. Сол туралы да бір айта кетсеңіз енді. Жалпы дайындық барысы және шаршалаңдағы өзің шығып кеткен де кез бола ма арасында? Енді қалай айтсам болады, сізге жаңағы рингтің ішінде ол не басқаша. Сіз оны өзіңіз немен не жасамайсыз? Қалай айтсам болады, сізге сезіммен көре алмайсыз. Шықпағаннан кейін ол білмейсіз. А қасында отырған жаңағы жаттықтырушы оған да қиын, жаңағы өзін айтып эмоциясын жеткізу. Қиын. Ал дайындық туралы енді айта кетсеңіз. Дайындық қазіргі таңда олар Астана қаласында дайындалып жатыр олимпиада ойындарына. Қазір бізде Астана қаласында 10-18 аралығында Елорда кубогы өтеді. Сол жарысқа қатысады. Армия орталық спорт клубын, тағы да және біздің Қазақстанымыздың туын жоғары биік көтеріп, сол жерде қорғайды деп ойлаймын. Ой, тамаша, сәттілік тілейміз сіздерге. Енді бір жаңа айтып кеттіңіз, 12 жастан бастап осы бокс әлеміне келдіңіз. Осы жолыңызда жеткен жетістіктеріңіз жайында айтып кетсеңіз. Мен өзім 2 дүркін Қазақстан чемпионымын, және де халықаралық турнирлердің жеңімпазымын. Неге өзімізде бізде болатын войнылар арасында әлем чемпионаты болады, сол әлем чемпионатында 3-ші орын алғанмын. Түсінікті, иә. Керемет. Нұрсұлтан есімді бізде қазір көрерменіміз жазып жатыр екен. Содан бір видео келіпті. Тамашалап алайықшы. Бұл Нұрсұлтанның өзінің жекпе-жегі ме? Иә, өзінің жекпе-жегі. Қызылорда облысының боксшысы Азия 22 Астанада болып жатқан жарыс. Таңдыңыз ғой, иә? Таңдым, иә. Бұл Нұрсұлтан деген Қызылорда облысының спортшысы, боксшы, жаңа У-22 дейді ғой, Азия чемпионатының 2 дүркін чемпионы. Осы жақында Астанада болған Азия чемпионатында чемпион болды, жеңімпаз болды. Енді осы Нұрсұлтанды Майк Тайсонмен бір теңеп жатады екен, иә. Енді бойлар, өзім көрген бойлар келеді, бойы да кішкентай, аластау өзінің де Майк Тайсонға келеді. Жас боксшы, жақсы боксшы. Яғни болашағынан көп үміт күтіп алады, иә. 2 дүркін жаңағы Азия чемпионы болған атанған. Тағы да техникасы туралы қандай не айтылады осы жігіттің жалпы? Техникасы жақсы, жақсы дайындық. Оның жаңағы бапкерін де танимыз, Жәмил ағай деген. Оның
өзінің бірінші бапкері жаңа Жанайбек деген ініміз болатын. Ол да жаңа бізде армия ұлттық спорт клубында жұмыс істеген, сонда оқыған бапкер, жақсы бапкер. Бізде тағы да бір көрменім жазып жатыр екен. Әлшер Мұрза дейді. Бокста жеңіске жету адамның дайындығына, шеберлігіне ғана қатысты ма, әлде бір мінез керек пе дейді. Қалай айтсам болады. Екеуі де керек, мінез де керек, дайындық та керек. И жаңа психология, неге дейді ғой, жаңа психологиялық, ол да керек болады. Ең алдымен дайындық қой, дайындық керек. Еңбек, бәрін жеңбек демекші ғой. Сол сияқты еңбек етсеңіз. Бірақ кейде мынау қиын, қазақта жақсы сөз бар ғой, бақша болма, бапша болма деген. Олай да болып кетеді, олай да болып кетеді. Енді олай қалай айтсам болады, ол жаңағы спортшының өзіне не емес, жаңағы бізде судьялар дейді, судья төрешілер дейді ғой, төрешілерге байланысты ғой қазір көп нәрсе. Жаңағы бой кетіп қалады басқа жаққа, сондай. Бабында болып тұрса да, бағышап қойдық қой, болады. Төрешілердің оны жасыратын ештеңе жоқ, қазір таңда көп деген болып жүр, соңғы әлем чемпионатында да Өзбекстанда қателеспесем, көп сондай ақ нелер болды ғой, түсінікті. Еліміздегі жақсы, қазір сұрап кетейін. Бірінші, еліміздегі жалпы бокс жайында қазір не айта аласыз? Қолдаушыларыңыз, жанкүйерлер азайып кеткен жоқ па бұл таңда? Жоқ, азайған жоқ. Қазір таңда көбеймесе, өзіңіз білесіз, Қазақстанда мысалы ең мақты бокс, жаңа спорт, бокс, жаңа олимпиада ойындарында алтын беретін жаңа спорттың бір түріне жатады. Енді алдымызда Алла қаласа келатқан олимпиада чемпион, олимпиада ойындарында боксшыларымызға не тілейміз енді? Орын алып, Құдай қаласа, біздің еліміздің туын жоғары көтеріп, еліміздің әнұранын шырқата берсін. Боксшыларымыз. Түсінікті. Тағы да мынандай көрермендерімізден сұрақ келіп жатыр екен. Жалпы өзіңіз күнделікті қандай жаттығулар жасайсыз, мойынға білесіз, тоз болып қалады қазіргі көп адам енді отырып жұмыс істеп дегенсіз. Содан қалай құтылуға болады деген сұрақ келіп тұр екен. Арнайы бір жаттығулар бар ма екен дейді. Енді оған арнайы жаттығу жоқ. Арнайы жаңа залға келсе, залда жаңа көп отырған адам көп жүрген жақсы ғой енді. Залға келсе, залда тренировка жасауға болады. Әрдайым шынығып тұру керек ол үшін дейсіз ғой, тамаша. Ал жігіттер, әңгімеміз осы жерден тоқтата тұрайық. Біз таңертең жаттығу жасамаймыз, қонақ келгенде бірге жасаймыз. Қалай қарайсыз? Залға келіп жасау керек қой негізі. Таңғы жаттығуды бірге жасайық көрермендерімізбен бірге, әрине сол себепті назарларыңыз экранда болсын, жаттығу айдары. Сәлем достар, эфирде жұлдызбен жаттығу. Және бүгінгі менің қонағым тоғыз құмалақ шебері Аружан. Аружан Қуатова, тоғыз құмалақтан Қазақстан Республикасының спорт шебері. Менмен логиканы дамытатын ойындарды жақсы көреді. Менің оң жағымда тағы бір ару бар. Ол тоғыз құмалақ ойыны бойынша спорт шеберіне үміткер. Забира, сәлем. Сәлеметсің. Қалым қалай? Жақсы, өзіңіз қалай? Жақсы, керемет. Забира Сәрсенбаева, тоғыз құмалақтан Қазақстан Республикасы кубогының күміс жүлдегері. Өсуден шаршама деген қағидасы бар. Бағдарламаның ережесі бойынша әрбір қонақ бізге дене жаттығуларын көрсетеді. Аружан, сізден бастайық. Тоғыз құмалақта жалпы біз жаттығу кезінде, жарыс кезінде, үстел үстінде көп отыратындықтан біз тоғыды арқаға және иыққа көбірек жасаймыз. Соның бірін көрсетіп кетсек. Керемет, біз сізбен орындаймыз. Жақсы. Қолымызды артқа жіберіп, саусағымызды қосамыз және де барынша жоғары қарай көтереміз. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Осылайша біз арқа жаттығуын жасап отырамыз. Аружан, сізге үлкен рахмет. Забира, енді сіздің кезегіңіз. Бүгінгі мен сіздер көрсететін жаттығуым, ол белмен қолымызға өте пайдасы бар. Ол үшін оң қолымызды белімізге қойып, сол қолымызды жоғары көтерілеміз. Кезекпен екі жаққа. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Бір, екі. Осымен мен жаттығу аяқталды. Бұны күнделікті қайталап жүрсеңіздер болады. Ал енді құрметті көрермендер, келесі жаттығуларды мен сіздерге көрсетемін. Ең бірінші жаттығу отырамыз. Қолымызды жоғары көтеріп дем аламыз. Дем шығарған кезде денемізді алдыға еңкейтеміз. Осы қалыпта 10 секунд отырғанымыз
жүн. Шынтағымызды бүгіп, денемізді оданды төмен еңкетеміз. Бұл жаттығу аяқ бұлшықеттерін елгіштігін жақсартады. Керемет, денемізді тік ұстап, оң аяғымызды бүгеміз. Осы қалыпта өкшені жамбас бұлшықетіне жақынырақ қойып, тағы да оң аяғымызға иілеміз. Керемет. Аружан, аяқ ұшын жоғары. Денемізді көтеріп, оң қолымызды жоғары көтеріп, аяғымызға қарай еңкейеміз. Забира, сол қолымды алға қарай, соссан жақсы болады. 9, 10. Керемет, денемізді тік ұстаймыз. Енді аяқтарымызды ауыстырамыз. Сол аяғымызды бүгіп, тіземізді 90 градус ұстаймыз. Керемет, денелерімді тік ұстандар. Дем аламыз. Дем шығарған кезде сол аяғымызға еңкейеміз. Құрметті көрермендер, қыздар, жалпы дененің иілгіштігі бүкіл ағзамызға өте пайдалы. Керемет, денемізді жоғары көтеріп, сол қолымызды жоғары созамыз. Дем аламыз, дем шығарған кезде аяғымызға қарай созыламыз. Аружан, оң қолымен алға қарай созыл. Дем аламыз. Керемет, денемізді көтереміз, сол аяғымызды алға қарай созамыз. Құрметті көрермендер, келесі жаттығу жалпы омыртқа жотасының иілгіштігіне өте пайдалы. Оң аяғымызды созып, тіземізді жоғары қарай көтереміз. Сол қолымызбен оң аяғымызды құшақтап, артқа қараймыз. Қыздар, осы қалыпта ішімізбен дем аламыз. Дем алып, дем шығарамыз. Керемет, 10 секунд өтті, басқа жақ. Денемізді тік ұстауға тұрсамыз. Аружан, керемет. Осы қалыпта 10 секунд ұстаймыз. Және бастапқы қалыпқа келеміз. Қыздар, көрермендер, енді біз бастапқы қалыпымызды өзгертеміз. Екі аяғымызды солға қойып, қолдарымызбен аяғымызды құшақтап, денемізді бүгіп, дем шығарамыз. 1, 2, 3, 4. Денемізді тік ұстап, дем аламыз. 1, 2, 3, 4. Артқа. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығуларды керемет көңілкемен аяқтадық. Сіздермен бірге болған тоғыз құмалақ спорт шеберлері Аружан және Забира. Құрметті көрермендер, сау болыңыздар. Ой, жігіттер, керемет бір шыныға алдық. Жақсы болып қалдық, кәдімгі. Рахмет сізге көп-көп. Қыздарымызға да рахмет. Мынандай сұрақ туындап тұр, және көрермендерден келген екен. Жалпы осы бокстан жаттықтырушы, яғни бапкер болу үшін қандай деңгей алу керек па, немесе оған дейін нәтиже көрсету керек па? Мысалға, енді мен барып қазір бапкер болып кете алмаймын ғой. Иә. Мысалға, сол жолға қалай келуге болады деп те сұрап отыр екен. Енді қалай айтсам болады, ол жақсы боксшы, жақсы бапкер боламайды. Солай да, мысалы, жақсы боксшы емес, мықты бапкер болып кетуі мүмкін. Адамның ынтасына байланысты. Мысалы, былай қарасаңыз, бізде олимпиада чемпиондар, мысалы, олимпийский чемпион, Бақтияр Артаев ағамыз бар, Серік Сапиев ағамыз бар. Мысалы, олардың ешқайсысы қазір бапкер емес. Ол жаңағы боксшы қарасты емес. Адам өзінің несіне байланысты. Яғни табиғаттан сондай бір бапкерлікке берілген болса, қызығушылығымен берілген болу керек. Енді осы жерден мен сұрап кеткім келіп отыр. Біздің енді біраз олимпиада дүркін чемпиондары бар бұрынғы, боксшы, жаңа өзіңіз есімдерін атап кеттіңіз. Сол кісілер қазір қайда?
Енді бірі депутат болып жатыр, бірі бапкер болып жатады. Бірақ жалпы олимпиададан кейін ол кісілер не күтеді? Енді өздеріне қандай ұсыныспен ұсыныс, мысалы, бірлерге жаңа профессионалдық боксшыға, бокстасуға, или мысалы жұмыс арқылы жұмыс беріледі. Енді қазір өздеріңіз таңдап көріп, қандай жаңа Серік ағамыз, Сапиев ағамыз жаңа спорт саласында жұмыс істеп жүр. Бақтар ағамыз да спорт саласында, біраз жаңа ағаларымыз спорт саласында жұмыс істейді. Спорт саласында, иә, бірақ жаңағыдай ғой, күнделікті сен бір орында жұмыс істеп отқаннан кейін бір күні сол жұмыстан бас тартқан кезде андай бір түрлі сезім болып қалады ғой, іште деген бір нәрсе жетіспей дегендей. Енді ол кісілер үшін де ауыр шығар, боксы бірден қойып әрі қарай тек қана қағаздармен жұмыс істеу дейікші. Иә. Мынандай сұрақ келген екен біздің Хақ Назарат көрерменімізден. Жалпы бұрын ЦСКА-да жарыстар болып тұратын еді, қазір ол жағы қалай деп сұрақ қойған екен. Иә, бізде болып тұрады. Мысалы, қазір майдың, мамыр айының 20-25 аралығында халық қаһарманы, армия генералы Сағадат Нұрмағамбетов кісіні білесіздер. Иә, білеміз. Сол кісінің атынан бізде ЦСКА-да жыл сайын жарыс өтеді. Биыл 100 жылдығы болады сол кісінің, 100 жылдығына арнап жаңа бізде мына Сатпаева көшесінде біздің базамызда жарыс өтіп, международный дейді ғой, халықаралық жарыс өткізіледі. Соған келіп тамашаласаңыздар болады. Көрейік, көрейік. Қызық болады. Боксшы жігіттер ұнайды маған негізі, деп айтып қалайыншы. Деп осы жерде аздап әйгеріп жарнама жасап кетті өзі деді. Дұрыс қой, енді құлақтарын алтынсырға деп айтып қояйын да. Өйткені қыздар қауым көп жазып жатыр да бүгін. Әлімжанға не ғой, жігіттер қайдасыздар, ойынсыңыздаршы тез тез, жазсаңыздаршы маған да. Қыздар жазсыңыздар. Жақсы, Әлішер, сізге сұрақ қойғым келіп отыр. Қазіргі уақытта енді боксшылардың арасында ең үздігі, ерекшесі деп кімдерді атап кетер едіңіз? Енді қазір бізде боксшылардың барлығы ерекше, барлығы үздік. Енді оның арасында жаңа айтып өтетін ең несі жоғары болып тұрған Сәкен ініміз ғой. Олимпиадада үшінші орын алған. Қазіргі уақытта енді әлем чемпионы, әлем чемпионында үшінші орын алған жаңа Махмуд Сабырхан ініміз де бар. Жас жаңа Санжар Ташкенбай ініміз бар. Қамшыбек жаңа бауырымыз, Қоңқабаев. Қазіргі таңда боксшыларымыз барлығы мықты, барлығы үздік боксшы деп ойлаймын. Түсінікті, иә, дәл осы сәтте тағы да бір көрерменіміз, есімін айтып жіберсеңіздер, Ерғали атты көрерменіміз, жасы 37-де екен. Біріншіден әйгерімге кәдімгідей таңданып, сүйсініп, әйгерім, неткен кереметсіз, неткен сұлусыз, менің таңымның атуына осындай керемет көңіл күй сыйлап отырсыз деп жазыпты. Сосын әрі қарай тағы да мынандай сұрақ қойған екен. Боксқа байланысты, жалпы бокс батылдыққа, алғырлыққа, сондай төзімділікке тәрбиелейтін спорт түрі деп. Сонымен келісесіз бе сіз? Келісем. Ал әйгерімнің айтқаны туралы келісесіз бе? Әйгерімнің айтқаны туралы? Әрине келіседі деп қасында отыр ғой, сезініп отқан шығар деп. Есімі кім еді? Ерғали. Ерғали, Ерғали мырза, сізге көп-көп рахмет. Жаңа ғана айтып жатыр едім, неге жігіттер қауым жазбайды деп. Көңіл күйімді бір көтеріп қойдыңыз. Және де, иә, керемет сұрақ қойған екенсіз. Ашып айтсаңыз жауабын тағы да. Қалай еді сұрақ? Алғырлыққа, жалпы табандылыққа, төзімділікке тәрбиелейді, соған сол ойға жалпы келісесіз бе деп? Келісем. Ол бокспен шұғылдану әрбір азаматтың қолынан келе бермейді. Ол қиын. Выносливость дейді, қалай айтады мысалы? Шыдамдылық. Шыдамдылық керек оған да. Шыдау керек деген сияқты. Қалай айтуға болады? Негізі жалпы әр жұмыстың өзінің қиыншылығы бар, иә. Жаңа да айтып кеткен болатынбыз, осы жерден өзімде сұрағым келіп отыр. Жаңа айттық қой, біздегі боксшы жақсы жетістерге жету үшін жасап шынығу керек, дайындалу керек дейміз. Содан кейін оған мінез керек пе деп мен сізге сұрақ қойғанмын. Ал сол мінезді қалай да бір шынықтыруға бола ма? Болады. Мысалы, бокста жаңа жарыста рингтің ішінде бокс асқан кезде бірінші үш раунд қой негізі бокс асады. Бірінші, екінші раунд нечеу қалады. Енді үшінші раундта сіз мінезіңіз көрсетуіңіз керек. Бойды ұтылып келатсыз. Үшінші раундта характер дейді ғой, мінез. Сол үшінші раундта шығып, сіз бүкіл күшіңіз салып, мінезіңіз көрсетсеңіз, сіз бойды ұтып аласыз. Жоқ, мен дұрыстап қояйын онда сұрағымды. Кейбір жігіттерде мінез болмай жатады. Жақсы шынығады, жақсы дайындалады. Жаңағыдай үшінші раундта мінез керек болатын кезде көрсетпейді мінезін. Көрсетпей қалады кейде. Соны қалай шынықтыруға болады? Шыңдауға болады дейікші.
Сіздер арнайы омен жұмыс істейді? Жұмыс психологиялық тұрғында жұмыс істейді. Бізде Қазақстан Республикасының бокс командасында өз психолог деген кісі бар, солармен жұмыс істейді, шынығады, жарыстарға көп барып. Бір мотивациясын берер, бір өздеріңіздің арнайы ұрандарыңыз болуы мүмкін. Өйткені енді боксты бүкіл қазақ елі сүйіп қарайды, жанкүйер болады. Бірақ кей кезде әттегенай деген кездер болып жатады. Десе де жаңағыдай неге осы жерде осылай істемеді бұл? Әрине, экран алдында бәрімізге айту ол оңай. Бірақ бапкерге де сөз тиіп жатады сол кезде. Сіздерде бір одан кейін бүкіл ата-анасы болсын, жақындары болсын, тағым қысып барлығымыз енді тамашалап отырамыз былай қарасаңыз. Сол кезде сіздердің енді бапкер ретінде әрине сезімдеріңіз бір бөлек шығар. Шыққаннан кейін мына жерде мінез болмады, мына жерде бүйту керек еді деген бір ұрысып алатын кездеріңіз де болатын шығар. Болатын. Азия ойындарында, бізде Азия ойындары болды. Аслан Бекшінбергенов деген боксшы танысақ, өзбек боксшымен бокстасты. Сол кезде өзбек боксшын ұтып келе жатты ол. Бірінші, екінші раунд өзбек боксшын ұтып келе жатқан кезде очко бойынша, жаңағы ұпай бойынша өзбек боксшыға беріп отырды. Уже бірінші, екінші, үшінші, соңғы шешетін раунд. Жаңағы келіп демалысқа келген кезде Мырзағали ағайымыз айтып, енді сен өзің істегеніңді істе, жаңағы енді көресің деген сияқты. Үшінші раундта шықты, үш раунд нокдаун берді. Өзінің жаңағы мінезін көрсетті ғой. Мінезін көрсетіп, бойды жұлып алды, ұтып алды десек те болады. Бойды ұтып алды. Мінез сол кезде көрсетті. Дұрыс, әрине. Және тағы да біздің бір асқар атты көрерменіміз бізге мынандай сұрақ қойған екен. Жалпы Қазақстанда қанша олимпиадалық лицензиясы бар деп. Енді мен жалпы жауап беріп кетейін. Боксқа дейінгі жалпы менің білуімше бір 50 шақты бар. Әлі тағы да енді 80-ге дейін жеткіземіз деген жоспарлар бар енді. Ал бокста қазір таңда қанша? Бокста қазір 7 салмақ олимпиадада. Қазір бізде 6-ау алынып қойды. 6 салмағымыз қазір 7-сі. Майдың соңында Таиланд елінде өтеді. Оған жалғыз боксшымыз қатысады. Ол біздің жаңа армия орталық спорт клубының боксшысы. Сол лицензиялық турнирге қатысады. Тамаша, Алишер, енді керемет сұхбат болды. Бізде көрерменнің барлық сұрақтарына жауап беріп үлгермедік расында да. Десе де тікелей эфир болғаннан кейін кішкене уақытымыз аздау. Көрермендерімізге жаңағыдай ұл қыздарын боксқа беріп жатқан, берейін деп жатқан жандарға бір тілегіңіз болса. Енді көрермендерге айтатын, боксқа беріңіздер, бокс жаңа шынықтырады, боксқа беріңіздер ғой. Тамаша, көп. Енді еңбегіңіз жана берсін, сіздің де атыңызды әлемге танытатын боксшыларыңыз, чемпиондарыңыз көп болсын деп тілейміз. Алла бұйырса деп айтайықшы, осы жерде бірге тойлаймыз. Күнде спортшыларымызға сол айтамыз бапкерлерге. Сондықтан келгеніңізге көп-көп рахмет сізге. Сіздерге де рахмет. Сіздер де біздің залымызға келіп, жаттықтыруға шақырамыз сіздерді. Ал құрметті көрермен, біз қазір алдағы осы аптада алдағы күндері болатын спорттық шараларға шолу жасаймыз. Кімге жанкүйер боламыз? 11 мамыр футболдан Қазақстан чемпионатының 8-ші туры өтеді. Өз командаңа жанкүйер бол. Мамыр айының 10 мен 12 аралығында Астана қаласында, Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында Гранд Слэм сериясы бойынша дзюдодан әлемдік турнир өтеді. Ұлттық ат спортының жанкүйерлерінің құлағына алтын сырға мамыр айының 11 күні сағат 10:00-де Алматы ипподромында Аламан бәйгеден Қазақстан Республикасының чемпионаты өтеді. Жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Эфирде спортты таңда бағдарламасы және оның жүргізушілері ерке қыздарыңыз Әйгерім Қалмұратова және мен Әлімжан Тасболатұлы. Дұрыс айтасың, спорт әлемінің жаңалықтары, спорт пен спортшылар туралы қызықты деректер мен мәнді де сәнді деп қояйыншы. Керемет сіздерге айтатын маңызды сұхбаттарымызда бар, осының барлығы тек біздің бағдарламамызда. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, жалпы бізбен бірге болыңыздар. Әлімжан, стоп, бұлай болмайды, неге көңілсіз айттың? Бір сағат бойы
әлде үйқын келіп тұр ма, шаршап қалдың ба? Онда қайтадан айт, көңіл күймен айт. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Бәсе осылай. Тағы да, сіздің шаршап қалмас үшін, үйқыңыз келмес үшін. Енді құрметті көрермен, енді түсініңіздер, таңғы төрттен бастап біз жүреміз. Үйқы болмай қалады. Бірақ билеп алайықшы бір. Билеп? Я, біздің боксшы бишілерімізбен бірге. Қалай қарайсың? Әйгерім, мен жалпы билегенді онша ұнатпаймын негізінде. Қош, Канело құрлы болмайсың ба сонда? Оның өзі билейді. Кеттік, мен қазір бір видео қосам. Аха. Иә? Сонымен бірге билеп. Жанқо, жарайсың. Тек қана керемет боксшы емес, сонымен қатар биші дегенсің. Көрдің ба қалай билет? Керемет, әйгерім, керемет. Бұлайсың өзіңмен жасты, спортшы. Мен бұлай билей алмайым мен. Жоқ, тағы да бір видео қосам. Каналымен бірге билеп көрек. Көрек, көрек. Ал ағайын бітті сау болыңыздар деп сіздерге айтпаймыз. Бұл Канеломен бірге бір билеп алғанымыз. Канело дәл осылай өзінің енді жаттығу залында қазақша әнге билеп жүргенді көрдік. Иә, керемет. Жалпы енді Канело да бір қазақтың баласы болып кетті, үш рет төбелесті дегеніне біздің Генамен. Иә. Иә. Тамаша. Көрерменнен хат келген екен. Айгерім, айта ғойшы. Осы Канелоны көрсем жын келеді деп бір көрерменім жазып жіберіпті. Аты жөнін білсек айтамыз ба, айтпаймыз ба? Ислам есімді көрермен екен. Не үшін? Күшті билейді ғой. Жоқ, күшті билеуіне білейді енді, бірақ жалпы бокс стилі өте сондай бір бұзық десек болады. Нағыз мексикандық бокс стилі. Одан қалса біздің сол чемпионымыз Геннадий Головкинді жеңіп кеткеннен кейін соның жаңа белбеулерін дейді ғой, алып қойғаннан кейін жалпы қазақ халқы үшін бір жағымды сондай кейіпкер деп айта алмаймын. Бірақ ол да, енді қарашы, біліп тұр ғой, қазақ халқы үшін жағымсыз екенін. Бірақ қазақ әнін қойып, сон билеп жүргенін айтамын да. Біздің көңілімізді тапқысы келгені ғой енді. Бұзық балаға не дейміз енді деп айтайықшы. Бұзықтығын түсінейік ағайын деп. Ауылда көрсетсін, болмайды ғой. Егер мен ары қарай жалғастырайық, жалпы бокс қазақ халқының сүйікті спорт екенін білеміз, иә. Жанкүйерлер әрдайым боксшыларға үлкен сенім артады. Дұрыс айтасың, боксшылар да халықтың сенімін ақтап келе жатыр десек болады. Біздің еліміз олимпиада медальдары айта кетейін жөнінде әлем бойынша 10-шы орында тұр екен. Онда осы сөзіңді жалғай, дәл осы уақытқа дейін олимпиада тұғырынан, яғни алтын алқа таққан боксшылар туралы айта кеткім келіп отыр. Жақсы. Олимпиада ойындарында алғаш рет алтын медаль алған Василий Жиров, ол 1996 жылы Атлантада жеңіске жетті. 2000 жылғы олимпиадада жеңіс тұғырына Ермахан Ибраимов пен Бекзат Саттарханов көтерілді. Ал 2004 жылы болатын болса Бақтияр Артаев, 2008 Бақыт Сәрсекбаев, 2012 Серік Сәпиев, 2016 жылы Данияр Елеусінов көк туымызды желбіретіп биікке көтерілді. Я, ал ең бастысы олимпиада ойындарында техникасы ең мықты боксшыға берілетін Баркер кубогы бар. Ол кубокты қазақтардың үш рет иеленеді. Иә, осы жерде бокстан жалпы әлем жұлдызы Мұхаммед Алидің маған сөзі, бір айтқан сөзі есіме түсіп тұр. Ол адам тренажер залына бара бергендіктен чемпион болмайды. Адамды чемпиондыққа жетелейтін, жеткізетін өзінің ішкі ниеті, арманы және мақсаты деген екен. Түф, мен осы жерде мақтанғым келіп отыр. Біздің боксшылар дәл сондай. Ішкі мотивациясы жоғары адамдар ғой. Жігіттеріміз мықты жалпы. Сондықтан мақтан тұтамыз, табыс тілейміз. Чемпион болып жүріңіздер әрдайым. Жалпы байқайсың ба, қазір біздің боксшылар бүгінгі таңда тек шаршы алаңда, яғни рингте ғана емес, интерактивте әлем жұлдыздарымен додаға түсіп жүр.
Додаға түсінбедім, Әлімжан, не айтып кетті? Енді біз бүгін көрерменнің кімді үздік боксшысы деп санайтынын сұрадық қой. Енді көрермен не деп жатыр екен бұл жерде? Келіп жатқан жауаптардың ішінде әлемдік боксшыларды айтатын болсақ, мысалға бір көрерменіміз айтып жатыр екен, маған Энтони Джошуаны айтып, ол британдық, және Усиктің де бойын, және Тайсон Фьюри. Кімнің бойын? Усик, Александр Усик деген украиналық боксшы бар, және Тайсон Фьюридің де жалпы көрсететін өнері ерекше ұнайды деп жазып жатыр екен. Құрметті көрермендер, әрі қарай да жазыңыздар, сіздерге қандай боксшылар ұнайды. Жалпы, бұл жерде әлемдік те, қазақстандық та болуы мүмкін. Иә, сондықтан экранда көрсетілген біздің әлеуметтік желілерге, WhatsApp номерімізге қатты жолдап отырыңыздар, өз ой пікірлеріңізбен бөлісіңіздер, бірақ қоңырау шалуға болмайды. Себебі біз тікелей эфирдеміз, тек хаттарыңызды оқи аламыз. Иә. Ал негізі өзіне саған сұрақ қойғым келіп отыр. Біз жаңа бер көрерменнен сұрап отырмыз. Қай боксшыны жақсы көресіз, мақтаныш ретінде деген сияқты. Саған кім ұнайды боксшылардан? Маған қазір Қазақстанда кімге жанкүйер боласың? Жәнібек Әлімханұлын айту өте қатты ұнайды. Себебі мынау бокста қазір трэш-ток деген бар ғой. Біздің қазақ боксшыларына, мысалы Геннадий Головкинді білетінбіз, қатты бір не қылмайтын, трэш-ток жасамайтын, және Жәнібек Әлімханұлы дәл сондай трэш-ток жасады. Өзінің мақсаты бар, төрт белбеуді жеңіп аламын деген, және сол белбеуге қарай келе жатыр. Егер мен де осы тұрғыда тағы да мен саған бір боксшылар туралы ақпарат бергім келіп отыр. Жалпы актерге айналып кететін спортшылар көп екенін білесің. Оларды былай-былай тіпті білесің бе, біздің елімізде ондайлар да бар екен. Жалпы актер болып жүріп боксшы болып кетеді, немесе боксшы болып жүріп актер болып кететін жандар да бар. Мысалы, Серік Қонақбаев «Мадам Вонгтың құпиясы» және де «Асуда» деп аталатын екі көркем фильмге түскен екен. Жалпы актер ретінде киноға түсетін боксшылар көп, ал актер болып жүріп кәдімгі кәсіби түрде боксшы болып кеткен де бар екен, ол Микки Рурк. Боевик фильмінің жұлдызы кәсіби боксшы ретінде бірнеше шаршалаңға шығып кездесу өткізген. Ол бокс менің өмірімнің маңызды бір бөлігі. Ол маған адам сыйлауды, табандылықты, төзімділікті, мұқият болуды үйретеді деген екен. Керемет сөз екен. Дәл осы мұқият болуды біздің көрермендерге де айтқым келіп отыр. Мұқият болыңыздар. Себебі айтқым келіп отқаны, Винлайн ұсынған мына матчтарды экранда көрсетілген мұқият назар аударыңыздар. Олар қызықты мәліметтерде. Кішкентай чемпион Айдармен жалғастырамыз кейін, бірақ айтқым келіп отқаны, тоқталып кетейік. Бұл жерде әйгерім енді жаңа ғана көрсетілді Чемпиондар Лигасының бүгін екінші жартылай финалының ойындары. Біз финалға кім шығатынын көреміз. Кеше ғана Боруссияның шыққанын білетінбіз. Енді дұрыс, жаңағы кішкентай чемпион туралы бізде керемет бір бейне сюжет бар екен, соған кезек берсек. Менің әр күнім таңертең тұрып, төсек орнымды жинап, бет қолымды жуып, жаттығуымды жасап, одан кейін барып тамағымды ішіп, сабаққа кетемін. Ал кешке келгенде уақытым бос болса тренировка жасаймын. Жалпы дарынды бала, қолынан бәрі келеді жаңағындай. Былай лидер десек те болады залда. Бір нәрсені көрсетсең, өзі қағып алады. Соны басқа балаларға көрсетеді, жаңағы өзін жақсы ұстайды, намысты, жаңағындай жігерлі бала да. Мен 7 жасымнан бастап ең алғашқы спортым ол дзюдо. Мен дзюдода үлкен биік белестерге жетіп, Қазақстан призері атанып, қалған чемпион атанып, одан кейін барып өзім опыт алдым дзюдодан. Осылай тұрып, жабы тұрып, мен естейм, мына басын былай қарай басамын. Мына басын мынаға қойдым, мынаға қарап бұрдым, көрдіңдер ма? Көтеремін. Бас! Не осы жерде? Не істеймін? Аяғын орап алдым. Мына жерде дарыс кетті, тоқындырып. Одан кейін аралас жекпе-жек келгенім себебім Дәнеш Дүнгенбаевтың ағамыздың бойын қарап, соған қызығып осы аралас жекпе-жегіне келдім. Мен аралас жекпе-жекке бір аптада 3 рет келемін, 2 сағаттан әр тренировкасы. Ислам маған келгелі республикалық жарыстар өтті, қоян қолтық ұрыстады. Және де Панкратион лигасы бар бізде, одан да жаңа жүлдегер болды, аралас жекпе-жектен чемпион болды, грэпплингтен чемпион болды, бір жарым жылдың ішінде чемпион болды. Қазақстан Мұрат, бебет. Кетті, ставалам, ошет, ты, ура, подсечка.
Мен аралас жекпе-жекпен араласқан бері күш қосылды, өзіме-өзім сенімді болып жүрмін. Және де адамгершілігім көбейді. Исламнан жаңағы бізде Азат Мақсұм деген өзім бауырларым бар, Бегіз Әлімаханым деген сияқты. Солар сияқты үлкен жетістіктерге жетсе екен деп отырмын. Бұйырса октагонда ары қарай UFC-ге деген сияқты дарынды бала. Менің өзімнің мақсатым UFC-ге жетіп, ата-анам обеспечивать етіп, одан кейін барып карьерамды құрастырамын. Менің үйімдегі ата-аналарым қарсы емес, жекпе-жекпен айналысуға. Мен болашақта ұшқыш болғым келеді, спорттан бөлек. Достар, спортпен айналысыңдар, өздерің қалаған спортқа келіңдер, и жалпы өздерің спортпен айналысыңдар. Денсаулықтарына жақсы болады. Бокстан 27 сәуір мен 7 мамыр аралығында Астанада өткен 22 жасқа дейінгі Азия чемпионатында жастар санаты бойынша байрақты бәсеке мересіне жетті. Иә, әйгерім дұрыс айтасың, жалпы осы бәсекеде қыздар 6 алтын, 3 күміс, 3 қола еленсе, ал жігіттер 5 алтын, 1 күміс, 6 қола. Жалпы айтқанда Қазақстан жастар құрамасы 11 алтын, 4 күміс және 9 қола медалін еленіп, командалық есепте ойлашы, нешінші орын алдық біз? Әрине, бірінші орын алдық. Құтты болсын, құттықтаймыз. Керемет, тамаша жаңалық бұл біз үшін. Біздің жастар, енді бұл жерде жаңа айтып жатырмыз ғой, бокс туралы, бокстың болашағы қалай дегенде, дәл осы нәтиже арқылы бокстың жалпы осы Азиядағы біздің қазақ боксының деңгейі қандай екенін біздің спортшыларымыз көрсетті деп те айтқымыз, дәлелдеді деп айтуға болады. Сол үшін құрметті көрермен, әлі де алда талай боксшылар, мықты боксшылар шығатыны бізге хақ, және біздің боксшыларымызға жанкүйер болайық. Әрине, жанкүйер болайық. Барлығы құрметті көрермен, жалпы спорт сүйер қауым, сіздердің қолдарыңызда, сіздердің де бір қолдауларыңыздың арқасында жеңіске жетіп жатқан спортшыларымыз көп. Әрине. Сол себепті қолдаудан талмаңыздар, бірге болыңыздар деп айта кетейік. Ал дәл қазір арнайы репортажға кезек береміз. Бокс ең ежелгі спорт түрі болып саналады. Ол әуесқой және кәсіпқой болып бөлінеді. Екеуі бірдей аталғанымен өзіндік ерекшеліктері бар. Кәсіпқой бокс пен әуесқой бокстың айырмашылығы ең бірінші қолғапта. Қолғаптың размерінде. Кәсіпқой бокста 10-шы размерден төменірек қолғаптар киеді. Ал әуесқой бокста жарақат алмау үшін боксшылар 10-шы размер, және ауыр салмақта боксшылар 12-шы размер қолғаптарын киеді. Бізде енді әуесқой бокста 2,5 метрден 5 метрге дейін бинт болады. Ал кәсіпқойда өздері жеке маман болады, тейпировщик дейді, әтеге қолдарына бинт орайтын. Бокстың чемпионат түрлері, Қазақстан чемпионатын ұту керек, Азия чемпионаты, әлем кубогы бар, олимпиада ойындары бар, осында жарыстар. Ең өз үлкен деңгейі бар жарыс ол олимпиада ғой. Қазақ боксының тарихы өткен ғасырдың 30-шы жылдарынан басталады. Негізін спорт шебері Шоқыр Бөлтекұлы қалаған. Алғаш рет 1937 жылы Алматы қаласында жеке топтық біріншілік ұйымдастырылып, аталған жиынға 4 спорт қоғамдастығынан 50-ге жуық былғары қолғап шебері қатысқан. Бұл чемпионат осы спорттың дамуына түрткі болды. Ал бүгінгі бокстың аяқ алысы қандай? Қазіргі біздің осы уақыттағы боксымыз өте жоғары деңгейде деп ойлаймыз. Өйткені қазіргі дамып келе жатқан біздің Қазақстандағы олимпиада болатын спорттың ішіндегі бокс ең бетке ұстар бірінші спортымыздың бірі болып саналады. Бокс ережесі бойынша екі боксшы белгілі бір уақыт аралығында арнайы қолғаппен бір-бірінің рұқсат етілген жерлеріне ғана соққы жасап жұдырықтасады. Ол үшін 3 немесе 4 арқаннан керіліп жасалған ринг қолданылады. Дәл осы алаңда міндетті түрде болуы тиіс мамандар бар. Олар әрине боксшы, төреші және жаттықтырушы.
бокс ережесі ең бірінші боксшылар көк және қызыл бұрыштан шыққаннан кейін олар амандасады бірінші қол алысып одан кейін боксшылар төреші ережемен таныстырады бастың арт жағынан шүйдеден ұруға болмайды белден төмен ұруға соққылар жасауға болмайды және перчаттың ішімен ашық соққылар жасауға болмайды бір кездесуде бас төреші болады және бірінші екінші үшінші үш төреші болады осы төрешілер жаңа записка дейді запискаға белгілеп береді соны бас төрешіге апарамыз бас төреші сол запискаға қарай боксшыларды кім жеңгенін кім жеңілгенін соны анықтайды әуесқоймен кәсіпқойдың раунд саны ол әуесқойда үш раундтан үш минуттан оларда жас ерекшеліктеріне қарай кіші жасөспірімдер жастар және ересектер болып бөлінеді соған қарай өздерінің уақыттары шегеріледі ал кәсіпқойда 5 раундтан бастап 12 раундқа дейін болады қазақ боксы жайлы қызықты мәліметтер әуесқой бокста Бекзат Саттарханов 143 жекпе-жек өткізіп 132 кездесуінде жеңіске жеткен Ермахан Ибраимов 1996 және 2000 жылдары Олимпиада ойындарында Қазақстанның туын алып шықты. Серік Қонақбаев оқушы кезінде футбол, жеңіл атлетика, суға жүзумен айналысқан. 2014 жылы Головкин Бродвейде түсірілген Рокки мюзиклінде рөл ойнады. Сонымен қатар спортшының коммерциялық түсірілімде тәжірибесі бар. Бекзат Саттарханов Сидней Олимпиадасының ойындарында ырымдап Ермахан Ибраимовтың спорт жейдесін киіп шыққан. Бекзаттың жейдесінде жарнама болғандықтан ұйымдастырушылар оған өз жейдесін киюге рұқсат бермепті. Забывай, ұрасындар защита. Қайда пробил защита, пробил дальше атака, контратака. Бәрін, не, бас керек мұны жүрді. Комбинация қалай, не істеу керек. Анау жылдан бас, жылдан емес па. Бірінші номер не істеу керек па, екінші номер. Это все нужно головой думать, нормально, да? Әйтпесе болмайды бұлай. 40 жылдан астам уақыт бапкер болып жүрген Тұрсынғали Еділев бокс жасарып келе жатқанын айтады. Бүгінгі таңда дәл осы спорт түріне балалар 5 жасынан бастап қатысады екен. Мен кішісі қазір 8-9 жастан алып жатырмыз, бірақ та ол деген енді ертерек. Сонда да қазір айтып отырмыз ғой, спорт жастанып келе жатыр, неге десеңіз уже 18-19 жаста олимпийский чемпиондар болып жатқан болды. Білеміз ғой, Мұхаммед Али кезінде 18 жаста олимпийский чемпион болды. Талай сондай боксшылар, Бекзат болса да 20 жаста олимпийский чемпион болды, дұрыс па? Кім біледі, алдағы Париж төрінде өтетін 4 жылдықтың басты додасында Бекзаттың жолын өрендеріміз жалғар деген үміт көп. Олимпиададан алтын алуды өзіне мақсат қойған жас боксшылардың бірі Дулат Әбдірайымов. Бокспен айналысқаныма 7 жылдай болды. Мен бокстан облыс чемпионы болдым, аймақ Қазақстан чемпионы болдым. Алдағы мақсатым Қазақстан чемпионы, әлем Азия чемпионы болды. Боксшы болу үшін адамға шыдамдылық, төзімділік, ептілік, икемділік керек деп ойлаймын. Құрметті көрермен, біз сізге миллионер болудың мүмкіндігі туралы айтқымыз келеді. 5 спорттық іс-шараның нәтижесін тауып, Винлайн ұсынған мүмкіндікті пайдалануға болады. Біздің елімізде жалпы бокспен қыз-келіншектерде айналысады. Білесің бе оны, Әлімжан? Әрине білемін. 2005 жылы әйелдер құрама командасы ресми түрде тіркеуден өтті. Және Қазақстан құрамасы 2021 жылы Азия чемпионатында ең үздік команда деп танылды. Қазақ қыздарының арасында алғаш рет жүлдегері Назым Қызайбай болғанда айта кеткеніміз жөн, ол 2014 жылы әлем чемпионы атанды. Ал еліміздің 7 дүркін чемпионы, ол біздің еліміздің 7 дүркін чемпионы. Қазақстанда
дұрыс айтасын, ал біздің көрімендер осындай мұқтыларымызды білемекен, білмеймекен? Міндет түрде білет деген ойдамыз, және де көрімендер осы жерде тағы да бізге жазып жатыр екен, Василий Жиров туралы, Василий Жиров Балқаштың нағыз тигірі деп, солай керемет деп қолдар жатыр екен, жолбарыс дейміз ба? Тағы да құрмет көрімен бізге міндет түрде жазыңыздар, сіздер Назымды немесе басқа да біздің боксшыларды танисыздар ма, міндет түрде төменде көрсетілген нөмерге жазыңыздар. Дәл қазір бізде тағы да келетін қонағымыз бар, сол себепті дайын болыңыздар. Қазірден бастап өздеріңіздің сұрақтарыңызды жаза беріңіздер. Ал дәл қазір бізде? Бізде спорт жаңалықтарына кезек берейік, әйгерім. Су спорты түрлерінен Парижде өтіп жатқан әлем кубогының екінші кезеңінде көркем жүзуден соло жаттығу бойынша қазақстандық Виктор Друзин күміш жүлде иеленді. Алтын медаль Густаво Санческе қола жүлде Кеннес Гаутке бұйырды. 17 жастағы отандасымыз бір ай бұрын да Қытайдағы әлем кубогы кезеңінде дәл осы сайыста қола жүлде алған еді. Бұдан бөлек аруларымыз топтық сайыстан еркін бағдарламада қола жүлде иеленген. Максим Мазепа Чехияның Плезен қаласында өткен 52-ші гран-при жарысында күміс медаль жеңіп алды. Максим тапаншамен 50 метрден оқ атуда 540 ұпай жинады. Қазір қазақстандық спортшы Наталья Зигалованың қоласында жатқан. Алтын медаль Словакия спортшысына бұйырды. Барлығы Плезендегі турнирде 23 мемлекеттен 550 мерген сынға түсті. Волейболдан Қазақстан жоғары лигасының 2023-2024 жылдар маусымы аяқталды. Қызылордалық Қайсар командасы ел біріншілігінде өз тарихында алғаш рет екінші орынға ие болды. Сыр өңірінің командасы жоғары лигада биыл 25 ойын өткізіп, оның 18-інде жеңіске жеткен. Сөйтіп қызылордалық волейболшылар 48 ұпай олжалаған. 2017 жылы ғана құрылған Қайсардың құрамы жергілікті жастардан жасақталғанын айта кету керек. Соңғы 7 жылда жоғары лигада өнер көрсетіп келе жатқан команданың мақсаты біреу, ол ұлттық лигада сынға түсу. Қорқыт командасы оған одан Қайсар ашылды. Содан бері 3-ші орында жүріп алдық. 2-ші орын осы Қызылорда облысында. Тарихында 2-ші орын бірінші рет болып жатыр. Құдай қаласа алдағы уақытта чемпион боламыз деп ойлаймыз. Біздің ең бірінші мақсатымыз осы жергілікті балдарды дайындап шығару. Сонымен бірге жүлделі орындарға да ие болып, біздер ұлттық лигаға шықсақ па деп жатырмыз, Алла қаласа. Бізде өйткені 2005-ші жылғы, 2007-ші жылғы жас балдар бар, Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасына кірген. Ал жоғарғы лиганың биылғы маусымында түркістандық Тұран чемпион атанса, ақтаулық Маңғыстау командасы үздік үштікті түйіндеді. Павлодарда дзюдодан Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Батырбек Сейсенбаевты еске алуға арналған республикалық ашық біріншілік өтті. Дәстүрлі жарыс биыл 25-ші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл турнирден талай байрақты бәсекеде ел намысын қорғаған татами шеберлері түлеп ұшқан. Ал биылғы бәсекеде дзюдоның барлық салмақ түрі бойынша ерлер мен әйелдер сынға түсті. Турнирді алыс жақыннан келген дзюдо мамандары құрметті қонақ ретінде қатысып, сайыс барысын бақылады. Олардың қатарында федерация өкілдері де бар. Мұндай жарыстың ұйымдастыруымен біздің Қазақстандағы дзюдоның деңгейі көтерілуіне үлкен сүбелі үлес қосып жатыр десек артық айтпаймыз. Себебі осы жарыстан бастау алған, жеңімпаз жүлдеге болған спортшылар қазіргі кезде де ұлттық құрама сапында өнер көрсетіп, әлемдік ареналарда жеңіс тұғырына жетіп жатқан спортшыларымыз бар. Алдағы уақытта да осындай қарқынды өтіп жатқан жарыстардан біздің дзюдошыларымыз әлемдік ареналарда ел намысын абыроймен қорғайтын спортшыларымыз шығады деп сенеміз. Жарысқа тоқталсақ, ерлер арасындағы 7 салмақ дәрежесі бойынша жүлделер сарапталды. Солардың арасынан 60 келіде Жақсылық Қуаныш топ жарса, 66 келіде Әділбек Берікұлы алтыннан алқа тақты. Одан бөлек Ерсұлтан Дүйсенхан, Мансұр Әлшеков, Аян Байғазы, Ермұхан Естай, Айбек Серікбаевтар өз салмақтарында жеңімпаз атанды. Ал қыздар арасындағы жеңіл салмақтағы бәсекелер тартысты өтті. Солардың арасында бұл жарысқа екінші рет қатысып, екеуінде де жүлдегер атанған атыраулық Жібек Жақсыбай бар. 48 келіде бақ сынаған Жібек финалда қызылордалық қарсыласына есе жіберді. Осы жерде осымен екінші рет күресіп жатырмын осы жарыста. Алдыңғы жылы үшінші орын алған, биыл финалда өкінішке орай қарсыласыма есе жібердім.
жарыс өте керемет өтіп жатыр. Жылдан жылға қатысушылар саны көбеюде. Өте жақсы жарыс болды. Жібектің қарсыласы Жанерке Асқарова 48 келіде ешкімге дес бермесе, 52 келіде Толғанай Әбеуова топ жарды. Сонымен қатар Ұлдана Үсейін, Ханзада Қайратова, Анастасия Маякова, Жансая Қабибуллина, Аида Тойшыбековалар биылғы жарыстың жеңімпазы атанды. Ал дзюдошылар үшін биылғы басты бәсеке Париж олимпиадасының жолдамасы сарапқа салынатын Қазақстан барысы гранд-слэм жарысы. Елорда төрінде жалауы желбірейтін байрақты бәсеке 13-12 мамыр аралығында өтеді. Құрметті көрермен, студиямыздың кезекті қонағы боксшы бапкер Әділет Қапезов. Әділет, қош келдіңіз. Қайырлы таң дейміз, қалыңыз қалай? Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Енді Әділет, қараңыз, біздің таңымыз кофе ішіп, таңғы эфирмен, тікелей эфирмен басталады. Сіздің таңыз қалай басталады? Менде де солай. Таң тұрамызда кофе ішіп, сол кішкене шұғылданып, жұмысқа шығамыз. Күніне енді сізді қазір бапкер деп жатырмыз. Өзіңізде арнайы жаттығулар шынығып алу дегенде жасап тұрасыз ба? Әрине, әрине. Күнде шұғылданып жүреміз. Әскерде болып, ең бірінші сол шұғылдану керек. Ең бірінші сол формада болу керек. Сіз бапкер емес, сонымен қатар өзіңіз жайлы айтып кетсеңіз. Өзім негізі ЦСКА-да жұмыс істеп жүрмін. Маманым получается спортшылар ротасының спортшылар взвод командирымын. Тамаша, сонымен бірге тағы да сіз әскери қызметкерлердің балаларын шынықтырады екенсіз тегін. Оны оған қалай келдіңіз? Өзіңіз ұсыныс тастадыңыз ба? Әлде сізді біреу сен біздің балаларымызды шынықтыруың керек деген болды ма? Сол басшылықпен сөйлесіп, солай келістікті. Әскери балаларының это тренерім болып, это шұғылданайын оларды үйретіп. Өзіңізге қызық па? Өзіме енді қызық. Өзім бокста 19 жыл жүрдім. Бокстың құрама командасына алғы жүретін 3-2 номер болып, 1 номер болып. 2008 жылы студенттер арасында әлем чемпионатының күміс жүлдегерімін. Қазань қаласында өткен 2009 жылы әлем чемпионатының қатысушымын. Тамаша, біздің қалымызда чемпион отыр екен ғой кәдімгідей. Бірақ бір сұрағым келіп отыр. Қатты қаталсыз ба? Бір сөйлегеніңізге қарағанда, сабырлығыңызға. Бізде таңғы эфир болған кейін көңілді көтеріп, керемет бір шай ішіп отқанда, үйде отқанда әңгімелесеміз. Ал сіздің сөйлегеніңізге қарағанда қатты қатал сияқтысыз. Иә, қабағыңыз түйілді ма? Әлде ұйқыңыз қанбады ма? Орысша айтқанда скромныймыз ғой. Түсінікті, түсінікті. Ондай болса, мынандай сұрақ қойғым келіп тұр сізге. Сұрайыншы, тағы да осы жерде. Ұлыңыз бар ма? Ұлымыз бар. Ұлыңыз бар. Өз ұлыңызды жаттықтырасыз ба? Әлде тек қана үйретемін дұрыстап. Ұлым қазір бірінші сыныпты бітіріватыр, 8 жаста қазір. Өскенде Гена Головкин сияқты боксшы болады деп тұр. Ағасы сияқты боксшы болады. Бұйырса, әумин, сонда тойлататын күн болсын. Ал жалпы боксты жаңа айтып жатсыз, бірінші сынып 8 жаста деп. Қай жастан бастап кәсіби түрде жаңадай кіріскен дұрыс? Мен өзім 10 жастан бастап бастадым боксын, боксқа шолдыған оны. Мектепте ме, әлде арнайы бір бокс залдарына барып жүрдіңіз ба? Және де кім апарды сізді? Мені негізі құрдас ағам апарған, шақырған. Сол мен тренерім Абзалы Байч Балтакискенов. Өзім мен Көкшетаудікімін. Сол жерде туылғанмын. Абзалы Байч Балтакискеновпен 15 жыл бірге жүрдік. Сосын уже мына жерге Алматыға әскерге келіп, өз-өзімен жүрдім уже. Солай боксты да алып кеттіңіз, бапкер болдыңыз. Құрметті көрермендер, тағы да айта кетейік, біздің бүгінгі қонағымыз тегін жаңадай әскери қызметкерлерінің балаларын шынықтырады екен. Жалпы біздің көрермендеріміз жаңада айтып жатыр, 5 жасар ұлымды бергім келеді, қызымды бергім келеді дейді. Сізге келуге бола ма сырттан?
адамдар бізде енді қарапайым халық кейде бір ұлының қызының бір ынтасы бар екен біледі де, бірақ қалтасы көтере алмай жатады. Сол кезде сіздерге келсе қалай? Келуге болады, бірақ менің ойынша 5 жаста, 6 жаста өте ерте. Сана сезім балалардың жетілу керек, иә, бірінші. Жетілу керек, иә, бірінші. Өзінің қызығушылығы болу керек дегенде. Иә. Енді 10 жастан ары қарай болады. Орташа, енді 10 жастан бастап шұғылдану керек. Сізге келсе болады. Иә. Иә, әділет түсінікті. Тағы мынандай сұрақ бізде туындап тұр. Жалпы бокстан басқа, жалпы қандай спорт түрін қарайсыз өзіңіз? Ең бірінші спорт жүгіруден басталады. Негізі өзім жүгіруді жақсы көремін. Тамаша. Так, а так футбол, волейбол, баскетбол. Марафонға қатысасыз өзіңіз? Иә, жүгіруді жақсы білсе, онда марафонға қатысатын шығарсыз. Былтыр біз ЦСКА құрамымен қатысқанбыз, 21 километр жүгіргенбіз командамен. ЦСКА 21 километр. Қанша уақыт шамалы есіңізде ме? 2 сағат болды ғой. 2 сағат. Керемет, керемет. Жаңа футбол деп қалдыңыз. Енді тағы да бір мындай сұрақ. Жалпы қазақ футболының қазір жағдайын білесіз. Өте жақын қалдық. Бір өзіңізге ерекше ұнайтын футболшы бар ма? Негізі футболды қарап атқан жоқпын мен. Командаларды даже білмейтін. Өзіңізге ұнағаннан кейін анда санда теуіп тұратын бар дейсіз. Иә, өзім ойнаймын да, бірақ иә. Қай алаңның қай бөлігінде ойнайсыз? Шабуылшы ретінде, ортада, мүмкін қорғаныста? Жаңағы бір-екі бокс техникасын қолданып жүріп біреу біле жатса дегенде. Әр жағынан ақырындап ақырындап ойнаймыз. Бұл кісі айтайын ба қалай істейді? Ана алаңға шығар алдында сіздерде арнайы не болады ғой? Дайындық, дайындық. Бөлмесі болады. Соны айта алмайсыз. Бөлмесіне барған кезде бір-екі ұтара беріп, сен давай дұрыстап ойна деген сияқты қыл. Аяғынан бір-екі ұрып қойып па, жүгіре алмайтындай ғой. Жақсы, енді біз білмейтін бір жаңалығыңыз болса айта кетсеңіз. Қандай? Көрермендерімізге айтарыңыз болса, жаңа дұрыс айтып кеттіңіз, 5-6 жастағы бала ертерек. Ерте. Иә. Бір тілегіңіз болса. Тілегім енді жас балаларға, қыздарға тілейтінмін енді зор денсаулық, сол спортқа енді кішкене жақын болсын бәрі. Енді елімізде енді ашық аспан, тыныштық болсын. Әумин, айтқаныңыз келсін. Сізге ұйқыңызды қиып деп айтайыншы. Сонда да қанбай келген сияқты. Келгеніңізге көп рахмет. Әлі де керемет сұхбаттар болады деген сенімдемін. Сәттілік тілейміз, чемпиондарыңыз көп болсын дейік. Ал дәл қазір құрметті көрермен, керемет бір бейне материалға кезек береміз. 10 жасымнан бастап айналсам бокспен, кикбоксингпен. Кикбокстан төрелестім жарыстарға. Молодежкіден ерлер арасында әлем чемпионы болдым. Европа жеңдім, Азия жеңдім. Қазақстанға еңбек сіңген спорт жібердім. 2020 жылы үш жерге тренер болып кірдім. Қарасай ауданына спорт школаға. Содан бері үш жерде жұмыс істеп келатырмын. Балдар жақсы, өсіп жатыпты енді. Еңбекке қарай ғой, еңбек бәрін жеңбек дегендей. Боксқа қатысқаныма 5 жыл болды. Осы тренерім Өмірзақов Ерболат. 5 жылдан бері осы боксқа келген соң осы тренерге қатысып, талай результатқа жетіп, Құдайға шүкір кандидат мастер спорта орындадым. Бұйыртса ауданымызда осы жыл молодежка өттік. Чемпионат облыс болады 2007-2008 жылы. Осы облысты өтіп Қазақстанға барып, өзімізді көрсетуге дайындап отырмыз. Мен ауылдан, давай, время, пошел, 2003 жылы кикбоксты спортты қойдым. Қайта келуіме себеп болғаны өзім баламды бокс тестерем деген үмітпен қасында бірге тренировать етіп, режиміне, ішкен жегеніне бәріне қарап, кішкене профессионалды дайындалуымыз керек болып, сол үшін қайтып келдім шынын айтсам спортқа. Менде өзімде бір 20-20-дан 40 бала бар ғой, екі группа. Тұрмаңызды, қимылдаймыз, балдар. Бокс айналысқаныма 4 жыл. Ерболат ағаймен бірге көптеген жарыстарға шығып, республикалық турнирлердің, халықаралық турнирлердің жеңімпаздары болдық, жүлдегерлер болдық. Алда көптеген мақсаттар бар. Та
тәрбие ғой, бұл жерде де тәрбиелеуіміз керек балдарды. Дұрыс жаққа тек боксқа қатыстық кеттік болды емес. Мектепте төбелеспеуің керек, ата-ананы тыңдауың керек. Құрбыдан босқа далада жүрмеуің керек сандалып. Мықты Қазақстанда бокс, конкурентті мықты білесіз. Ол үшін сәл көбірек еңбек жасау керек, жеңіп шығу үшін. Спортпен айналысыңыздар, денсаулыққа пайдалы. Құрметті көрермен, студиямызға тағы бір қонағымыз келіп жайғасты. Иә, біздің эфирдің келесі қонағы төреші Ербол Нұрышев. Ербол, қайырлы таң дейміз сізге. Қалыңыз қалай? Жақсы, шүкіріміз. Көңіл күйіңіз жақсы ма? Жақсы. Жақсы, керемет демалыста біздің эфирімізге келгеніңізге алғыс айтамыз. Өткен мерекеңіз құтты болсын дейміз. Жалпы бірден сұрақ қойғым келіп отыр. Осы салаға қалай келдіңіз? Бокс саласына бокс саласына төрешілікке бокс саласына енді мен өзім 1996 жылы бастадық сол Қызылорда облысы Арал қаласында мектепте оқып жүріп содан енді ауылда сол жылдар енді заманның енді өз-өзіне свет жоқтың кездері сонымен боксқа қатысып сол 96-да бастап сол 98-де 2 жылда сол Қазақстан Республикасының чемпионы атанып содан ары қарай Шымкент қаласына қазіргі Бекзат Сатырханов интернатына оқуға түсіп, сол Шымкент қаласында жоғарғы оқу орнын бітіріп, содан осы Алматы қаласына келіп, 2006-дан бастап осы Алматы қаласында тұрамыз. Сол төрешілікті 2015-тен бастап, сол төрешілікпен айналысуды бастадық. 10 жылдай болды. 10 жылдай жалпы келгенде. Ұлттық дәрежедегі төреші, әзірге енді халықаралық дәрежедегі төрешіге осы экзамен тапсырып өтсек пе деген ниеттеміз шығар. Тамаша. Негізі бар ғой, бізде көбінесе жанкүйерлер, төрешілерге көңілдері толмай жатады. Сондай бір сындарды, сындар болып жата ма? Қалай қабылдайсыздар? Төрешілік дұрыс болмады деп айтып жатады. Иә, енді болып жатады. Жалпы бокс деген өзі оңай емес. Ол әлемдік деңгейдегі жалпы номер 1 дейді ғой бокс. Енді ол саяси тұрғыда бар ішінде әрине. Төрешіліктің кейбіреулері қателік болады. Кейбіреулері енді келісім бойынша кетеді. Жалпы енді ол бұрынғыдай емес, қазір тоқтады. Бірақ енді бір салмақта боқпалады ғой енді. Қайнасы деп болса да. Сондықтан бұрынғыдай емес жалпы төрешіліктің қазір қателіктер кететін. Жалпы енді шын өздерінің правиласымен береді ғой жалпы ереже бойынша. Түсінікті, иә, көрермендерден мынандай да сұрақ келіп тұр екен. Жалпы боксшы нокаут алған кезде миына қандай да бір зақым келеді ма, миы шайқалады ма деп сұраған екен. Иә, ол зақым келетіндей салмаққа да байланысты әрине. Ауыр салмақ мына 67 деген салмақтан жоғары қарай. Соққыға да байланысты шығар. Иә, соққыға да байланысты енді. Жылдам ұрған соққы көзге көрінбейтін удар дейді ғой былай айтқанда. Ондайдан адам қолы ауыр деп жатады кейде. Ол қолы ауыр ауыр болмасын, адам көрінген удардан құлай бермейді. Тек көрінбеген ғана удардан құлайды. Иә, қолы ауыр ма, ауыр емес пе, тек көрінбеген удардан ғана құлайды көбінесе. Нокауттар. Түсінікті. Иә, енді 5 жұлдызды төреші деген атақ бар екен. Болған, иә, соғын алу үшін жалпы не істеу керек, қалай оған жету керек, бір жаңа өзіңіз айттыңыз, экзаменді тапсыру керек дедіңіз, иә, халықаралық болу үшін. Қалай жалпы соған жету керек? Иә, 5 жұлдыздық деген ол бұрын соңды болған. Қазір жоқ, қазір 3 жұлдызбен тоқтады. Бізде әлемде 5 жұлдыздық төреші ол 7 болған, оның біреуі бізде Рахымжан Рысбаев деген ағамыз, 2 рет олимпиада төрешілік еткен Ақтөбе қаласының тұрғыны. Қазіргі таңда 3 жұлдыздық бізде енді Қазақстанда көп. Соның ішінде бізде тек қазір таңда 2 төреші осы олимпиадаға шығып атқан. Біреуі Ермек Сүйенш деген ағамыз, біреуі Бақытжан Бекмімбетов деген ағамыз тараздық. Осы екеуі қазір олимпиадаға барады дегенде осы 2 төрешіміз кандидат болып тұрған. Жалпы халықаралық дәрежедегі төрешіге жету үшін өзінің кішігірім семинарлары болады, 1 жұлдыздықтан басталатын. Иә, одан ары қарай 2 жұлдыздық, сонымен 3 жұлдыздықтан тоқтайды. Қазір бізде экзамен тапсырасыз. Міне, қазір кешегі болған Астана қаласындағы жастар арасында сол жерде
2 жылдызлыққа және 3 жылдызлыққа экзамендер болды. Мысалы, я оның енді жауабы кейінірек шығып қалды. Жоқ, ол жерге қатысқан жоқпыз. Ол жерге 2 жылдызлықтар қатысты, 3 жылдызлыққа тапсырамыз деп. 1 жылдызлықтар қатысты, 2 жылдызлыққа тапсырамыз деп. Иә, алдай қазір біздің бір көрерменіміз сұрақ қойған екен. Айбол есімді төрешілік болу үшін қайда оқуға болады дейді. Төрешілік болу үшін ол оқудың қажеті жоқ. Төрешілік болу үшін мына қазір Алматы қаласы болсын, қай облыста болсын, өзі кішігірім турнирлер болады жергілікті өздерінің. Сол жерден бастап мына қапталдағы төрешіден бастайды. Қапталдағы төрешіде отырып мына ортада отқан реферилердің жүріс-тұрыстарына, мына қимылдарына қарап, содан опыт алады. Мына кішігірім турнирден бастайды ғой негізі келгенде. Сөйтіп қалалық турнирге, одан кейін Қазақстан біріншілігіне, сөйтіп үлкен халықаралық турнирлерде төрешілік етіп шыға береді өзі. Түсінікті, енді мынандай да сұрақтар. Бір сұрайыншы, сұрағым келіп отыр. Сіз өзіңіз төрешілік еткен кезде қап әттеген ай, мына жерде былай істеу керек еді, немесе обал болды ау мына боксшыға деген бір кездер бола ма? Болды ма? Бір қызықты оқиғаңыз болса айтып беріңізші. Болды, неге болмас, ондай болады. Кнопка деген болады, қызыл көк деген. Сол жерде енді мысалы, екі боксшы бокс жүріп жатқан кезде байқамай көкті басып кетеді кейде. Мысалы, өзің ұйықтап кетесің кейде боксшыда. Шынға ондайда болады ба? Байқамай басып кетеді, ол случайностьтар болады. Бірақ енді қателікті істеп қойдың ба, түзете алмайсың. Болды, кетті. Мәссаған. Кейде болады ол. Содан аласы отыруға болмай ма сонда? Болмайды, кейде болады ол. Ол енді қазір жібермейміз ғой, алғашқы кездері басып. Сіздер дайын отыратын шығарсыздар, иә? Бірден басу керек. Бірден басқан кезде өзі кнопка жанып тұрады, қызыл көк. Сол кезде солай басылып кеткен кезде обал болып кеткен кездер болмады ма? Енді ладно, бір раунд кетіп қалды дейсің, енді екінші раундты түзетеміз ғой деп отырасың. Қосасыздар кішкене, иә? Не қосқанда енді екінші раундты көрейік енді деп. Енді қызық болсын енді, қазір енді барлығы мынау шоу деп жатыр, иә? Көп деген бір қызықты элементтер жасағысы келеді ғой, білеміз. Боксшылар сол бір шапан киіп алып, музыка қойып, қырғын болып, билеп шығады. Иә. Мүмкін бір төрешілер арасында да сондай қосу керекті ойламайсыз ба? Бізде жоқ ондайлар, бізде ондай кездесіп тұра бермейді. Бізде енді көп. Солай болды дейік. Иә. Енді спорт өзгеріп жатыр ғой. Иә. Солай өзгерді, төрешілерден де солай талап етіп жатады десек, сіз өзіңіз бір қандай әуен таңдар едіңіз өзіңізге? Ойлаңызшы, бір екі боксшы шығады, сіз бір өзіңіз бүйтіп аппақ жейдеңізді киіп. Жоқ, негізі жақсы не ғой, идея деп айтайықшы, иә. Өйткені деген мына төреші болса екен бүгін. Негіз төрешілерге де көп назар алмай қалып жатады. Иә, өйткені жаңа айтып кеттік қой, мына төреші дұрыс бағаламады деп жатады, қарамады, жаңағы сынады деген сияқты. Сол кезде көрермендер, жанкүйерлер немесе боксшылардың өздері де о, бүгін бізде осындай төреші болады. Керемет, жақсы болды ғой деп жату үшін сіздер де өздеріңізді көрсете білулеріңіз керек деп ойлаймын. Болады ондай, неге ғой? Боксшылар да бар, мына төреші керемет төрешілік жасайды. Мына ортада рефери болып жүргенде де қимылдарда ұнайды дейтіндер болады. Вовремя, жаңа уақытылы несін ашады, счетын нарда ұнашатындар болады. Мысалы, кеше мынандай жағдай болды. Астанада біздің қазақ 57 кг салмақ дәрежесінде финалда шығып жатыр. 2 раунд бойы ұрып отып тұр. 3-ші раунд қасы жыртылды деді де алып тастады. Мысалы да отып тұр 2 раунд. Ол неге? Ол ортадағы мысалы реферидің қателігі. Рефери алдыда былай көрсетіп қойды, атудара деп. Ұндардан болды. Ал егер де ол былайынан абай өдіні баспен бас соқысты дегенде, онда 3-ші раундтың шешімімен ақ қағаз көрсетіп, қайтадан очко беретін еді бізді. Ал ол жерде алдыда рефери бите салды, қолдан болды деп. Дұрыс, дұрыс. Енді бірақ бекерден бекер айтқан жоқпыз, жаңағы шоу жасап дегенде. Дәл қазір сізге бір видеоны көрсеткіміз келіп отыр. Экранға назар аударайық, иә? Ал байқадыңыз ба, дәл осы жерде Жанхош өзінің қарсыласын қытықтап жіберді ме, бірдеңе істеді. Соның барлығы не үшін, немесе осы видео жайында не айта аласыз? Не үшін олай жасалынады? Бұл енді кәсіпқой бокс қой, кәсіпқой бокс деген ол шоу, былай айтқанда. Иә, ол шоу, ол жерде миллиардтаған ақшалар да бар. Ол соның арқасында осындай іс қимыл көрсеткеннің арқасында актер болып кеткендер де бар, жоғарыға дәреже кетіп қалды. Оның барлығы шоу, өз өзінде келтіру. Қазір Жанқоштың өзі мысалы киноға да түсіп жүр актерлік несімен. Сонда оған да бір талант, ол да бір өнер.
Ол да керек. Шоудың арқасы дейсіз ғой. Шоудың арқасы. Оны да жасаудың өзіне өнер ол, шоу жасаудың да. Өнер, өнер ғой. Мен бірақ былай қабылдағанмын. Бір-біріне былай бетпе-бет тұрады ғой. Бұл кісілер сол кезде өзінің қарсыласының сынағын сындыру үшін ба, жаңағы өзінің мықтылығын дәлелдеу үшін бе, бір ұрып жіберетіні бар, итеріп жібереді. Енді Жанқошының қызықтағаны қызығырақ екен енді, әрине ол үшін шоу шығар. Соның барлығы не үшін? Жаңа менің айтқаным дұрыс па, дұрыс емес пе? Жоқ, бұл жерге енді екеуі де, екі адам бір-бірімен кездескенде де, екеуі де ол әлемдік деңгейде жүрген адамдар, оның қорқыныш сезім оларда болмайды неге? Жоқ, кейде былай жасап жатады ғой. Бір боксшы ұрып жібереді, немесе итеріп жібереді, өзін, я, мен сондай чемпионмын, сені қырып жоямын дейді да, бірақ рингке келгенде біздің қазақ жігіттерінің қанын айтамын да қызып кетеді ғой, алатта жығып түсіреді. Сол кездерде мен ойлаймын, әдейі жасай ма, сол жаңағыдай итеріп жүрген көп өздеріне көп алып қояды, көп сөйлеп қояды дейікші, бірақ жығылып жатады. Ондай сәттерде сіздер енді өз ара айтып жататын шығарсыздар, ай, мынау енді жығылады ау, өзіне көп алып қойды деген сәттер болады ма? Болады, неге болмайды? Иә, өз кейбіреулер бар, мысалы, жаңағыдай горячий деп тұрады ғой айтқанда, қысып тұрады осылайынан, сондаймен кіріп кетеді. Ал оған қарсылас біздің қазекеңдер жақсы бір настройда отырады. Салмақты, жақсы бір қазір. Сабырлы болып. Бір оның бір тактикалық тұрғыда оның бір қателіктерін аңдайды. Психологиялық тұрғыда оны зерттейді, иә? Зерттейді. Оны тек бір ғана удар ғой ұстап алатын. Болды жалпы. Түсінікті. Қарсылай. Енді қараңыз, жалпы жеңілген тараптан көбінесе, ой, біздің төрешілер, ол жерде төрешілер ит жүрді, бит жүрді, бұрыс жүрді деген дәңгімелер болып жатады. Сұрақтың да қай жаққа қығыры келе жатқанын түсініп отырсыз. Жалпы сатып алынған деген дүние бар. Сол туралы, сол рас болса көзіңізді бүйтіп жұмып қойыңыз десек. Сатып алынған дейтіні ол енді ол әлемдік деңгейдегі, мен ондай жерде араласа алмаймыз. Біз ондай жерде болып көрген жоқпын, олардың өрігендері басқаша. Бізде бәрі таза дейсіз. Біз өзіміздің ішкі. Біз басымыздан өтпеді ме бір бапкер келіп, немесе жаңағы спонсорлар дейміз ғой, спонсорлар болып жатады. Кейде айтады, бір турнирлер болады, айтады, мынау спонсордың баласы қарақ қояйықшы, осыны шығарайықшы, чемпион қылды дейді. Оған біздің басшы тұрады да, қызыл көк болды. Ешқандай спонсор. Сондай басшыларыңыз әділдікті жеңетіндей кісілер көп болсыншы деп тілейміз. Тағы да енді сұрағым келіп отқаны, бізде боксшылар жалпы қазір бүгінгі таңда жалпы бокс туралы әңгіме қозғап жатырмыз ғой, олимпиадаға көшсек енді. Сіз енді айтып жатырсыз, үлкен әлемдік деңгейде біз бармағанбыз, болып та көрінбегенбіз деп. Өз ойыңызды айтыңызшы, біздің боксшыларға қандай сенім артасыз? Қандай бір өзінің мықтылығын көрсете ала ма, жүлде бізде болады деген сенімділік бар ма дегендей? Бізде осы міне бара жатқан қазіргі таңда 6 бала лицензия, міне соңғы лицензиямыз осы 63,5 кг салмағында, соның лицензиясы қалды, бір салмақ. Енді жаман емес, бізде деген Қоңқабаев деп айтыпты, финалда сол ғана финалға шыққанымен сол ғана конкуренті бар өзінің. Жалпы басқа салмақтарына Сабырхан Махмұт, Шымберген, ол финалға дейін жетеді деген сенімдеміз, олар жақсы ұрған пикте тұр ғой былай айтқан кезде. Тамаша, дұрыс. Барлығымыз сенуіміз керек, соны тілеуіміз керек. Тағы бір сұрақ, өзіңізді әділ төрешімін деп айта аласыз ба? Өзімді сенімді әділ төрешімін деп айта аламын. Яғни жаңағыда өзіңіз ешқандай спонсорлардың ұлдарын бүйтіп ұрып жіберу ондай жоқ, иә? Түсінікті. Енді бұл тақырыпты жабайық та, өзіңіз айттыңыз, жаңағы халықаралық деңгейде экзамен тапсырамын дедіңіз. Білеміз, енді халықаралық жақта шет тілі тіл мәселесі. Сол жағы қалай өзіңіз? Бізде енді мынау бір жұлдыз, екі жұлдыз, үш жұлдыз деп жатыр. Енді екі жұлдыз, үш жұлдызға бару үшін ол жерде енді 100% ағылшынша білу керек. Мына бір жұлдыздықта енді ағылшынын 100% білмесең де, жалпы бокстың терминін білу керек. Мынау айтады ғой, мынау холдинг деп айтады, ұстамау керек. Мынау преслинг дейді, баспа дейді. Мына сондай терминдерді үйреніп аламыз. Сондай мен тек бір жұлдыздықтан өтіп кетуге болады. Жалпы 100% енді
Ол 2-3 жылдызға ғана тапсырған кезде 100% білу керек. Түсінікті. Жоқ, мен қойғым келіп отыр. Негізі біз боксты көріп жатқан кезімізде неше түрлі іс-қимылдар көрсетеді. Жаңа мысалы үшін брейк деп жатады, стоп дегендер бір іс-қимылмен көрсетіп жатады да. Жаңа өзіңіз де былай көрсеттіңіз ғой, сол сияқты. Сол брейкі көрсетіп жібересіз бе, қайсы қалай аталатын? Енді мен қыз болғаннан кейін кешіріңіздер, мен сияқты қыздар да көріп отқан шығар, біліп отырайық. Мысалы затылықтан ең бокстың жаман нәрсесі затылық. Затылықты мына көрсетесің да, нельзя. Затылықты өзің. Ұруға болмайды деген сөз. Өте қауіпті ол. Обязательно көрсетіп кетті мен. Былай болмайды ма? Күшті келеді екен, иә. Сосын мынау төмен ұрады, соққы, белден төмен соққы. Онда дәл сөйтіп көрсетіп, былай болмайды дейтін шығар. Все, онда. Сосын үші голыбы. Осы төмен басқарып. Басын көтер дейді. Басыңды жоғары көтер. Көбінесе жүретін осы терминдер ғой, боксты жалпы келген. Тамаша, ал осы терминдерді арнайы боксшыларға үйрете ме? Үйрете. Осылай көрсетсе, ол осылай дегені деген сияқты. Иә, бар, кейбір жаттықтырушылар бар. Боксты енді кейбір жастар қарсы шығады рефериге, тоқтатпа деп. Кейбіреулер бар, бір шөт ашып жібереді. Шөт ашып жіберген жынырып атады біреулер, маған шөт болған жоқ деп. Иә. Қолдан кезде үндемей тұра бер, шөт ешқандай сенің бағыңды шешейін деп жатқан жоқ ол. Бір ачко нәрсе болды. Кейде енді сол бір ачкода ойнап жатады ғой енді. Бар ғой біреулер әсері. Даже счетты да есептемейді кейде. Болады. Таяқ қалуы мүмкін. Счет ашуын ашып алып, қалған уақыттарда таяқ қалуы мүмкін. Өзіңіз мұны айтып отырсыз, ашуланып кетеді деп ше. Жалпы көптеген видеоларды көріп отық, жаңағы төрешілердің шешімімен келіспей, төрешілерге қарай секіріп, бірек төрешілер ол боксшылар талдырып атқан кездері де бар. Жалпы сізде ондай болған жоқ па? Жоқ, менде кездескен жоқ, ондай әзірге кездескен жоқ. Боксайтты мен әділ төрешімен. Жалпы сіздің осы қалай айтсақ болады, жұмыста жүргеніңізген біраз жылдар болды. Осындай кездер болды ма? Қасыңыздағы төрешіні болсын, жұдырықтап бір артық сөз айтып болсын. Боксшылардың тарапынан. Иә, боксшылардың тарапынан енді жалпы қасында тұрып көрмесем де естіп жатырмыз, бірақ енді көзіммен көрмеппін, бірақ енді естіп жатамыз. Ей, бір мен ерексіп келдім, жаңа бойдан шығып едім, маған қарсы шық деп жатады, бірақ енді көзімізбен көрген жоқпыз, бірақ енді естіп жатамыз. Енді бұны көбінесе біз әлемдік үлкен деңгейдегі жағында бокстардан байқап жатамыз ғой. Жалпы біздің білгеніміз өзімізде болып жата ма сол нәрсе дегеніміз. А жоқ, ол қай жылдар? 2019 жылдар болды, бір төрешіні ұрып жатқан. Ол енді YouTube-тан, телевизордан көріп қалғанбыз, иә. Абылай көрмеппін одан кейін сол бір екі рет. Бірақ біздің қазекеңдер, жігіттер, сыйластық бар, сабырлық бар. Негізі сабыр болса, жаңағы жеңіп шығады деп жатады. Өйткені қыз балықпен кейде қателіктер де жасап жатады, одан кейін бапкерін де естімей жатады. Сол сәттерде мысалға мен айтқым келіп отқаны, біздің боксшылар негізі мықты. Бірақ сол сабырлық керек қой, сіздерде болып отыратын шығар, мынау қызып кетті, әлі ерте қызғаның. Қазір сабырмен алу керек. Екі раундпен осылай өткіз, үште қызасың деген сияқты. Өз ара төрешілермен сондай бір әңгіме жүре ме араларыңызда? Ол әлде тек қана көздеріңізді алып жаңағыдай ұр, соқ, қызыл мен көкті ғана жағып отырасыздар ма? Жоқ, ол болады енді балдар, кейбір мынау тәжірибелі боксшылар өзі болады. Кеше мысалы Махмұт кеше ойнады ғой, 67 килограммда. Бірінші раунд ұтылды мысалы. 3-2 былай қарай келді. Екінші раунд алды да сабалады. Ол өзі білді, тактикалық тұрғыда жақсы жұмыс істей білді. Көбісі сол тактикалық тұрғымен ұтайды ғой. Біз енді тактикалық тұрғыға көбінесе мынау айла тәсіл дейді ғой. Иә, көбісі сондаймен алдап кетеді. Тактика деген өзі керек нәрсе. Көбінесе одан кейін бірінші раундта қарсыласын сынайды, кішкене білу керек болады. Екінші раундта былай-былай жығып көреді, үшінші раундта кәдімгідей уже біліп тұрады оның қандай деңгейде екенін, дейміз. Иә, тамаша, керемет. Енді Әлімжан, иә, бұл жерде енді тікелей эфир болғаннан кейін уақытымыз өте аз. Ербол мырза, осы алтын уақытыңызды бөліп келген үшін көп-көп рахмет. Иә, осымен енді сұхбатымыз өзінің соңына жетіп келе жатыр. Ал біз қазір афиша айдарына кезек береміз. Кімге жанкүйер боламыз? 11 мамыр футболдан Қазақстан чемпионатының 8-ші туры өтеді. Өз командаңа жанкүйер бол.
мамыр айының 10 мен 12 аралығында Астана қаласында, Жақсылық Үшкемпіров атындағы жекпе-жек сарайында Grand Slam сериясы бойынша дзюдодан әлемдік турнир өтеді. Ұлттық ат спортының жанкүйерлерінің құлағына алтын сырға мамыр айының 11 күні сағат 10:00-де Алматы ипподромында Аламан бәйгеден Қазақстан Республикасының чемпионаты өтеді. Құрметті көрермен, ертең компьютерді сайлап дайын болайық. Өйткені ойын ойнаймыз. Иә, бірақ онымен айналысу үшін тренажерлық залға барып, тер төгіп, сондай жаттығудың қажеті жоқ. Дұрыс айтасың, қарсыластар бір-бірімен ғаламтор арқылы шайқасса да. Иә, киберспорт, спортты таңда бағдарламасының ертеңгі тақырыбы. Иә, құрметті көрермен, бүгінге осы боксты әбден талқыладық. Дұрыс айтасыз. Иә, қонақтарымызға да көп-көп рахмет. Ал ертең осы тақырыпта әңгіме қозғайтын боламыз. Эфирде жүздескенше. Сау болыңыздар.